Ассалаумағалейкум, алыс жақындағы ардақты ағайын, Таңшолпан бағдарламасының атынан біз сіздерге жақсы күн, жарқын көңіл күй тілейміз және сыйлаймыз. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Жаңа күннің жақсылығы мол болғай. Бүгін қаңтар айының 17-ші жұлдызы, апта күні бейсенбі. Біздің өздеріңізбен бөлісер қызығымыз өте көп. Армысыз қадірлі әлеумет, бейсенбі берекелі болсын. Алдағы 3 сағат көлемінде сіздермен ұлттық арна эфирінде біргеміз. Ұйқыларыңызды ашып, сергек болу үшін, керемет көңіл күй сыйлау үшін біз сіздерге әсем ән ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Елестей, елестей бердім. Неге мен елеске сендім? Өңімде де жоқсың. Түсімде де жоқсың, неге? Жүрегім аңсайды сені. Көзіме бір көрін енді. Сенсіз жанымдамын, сенен сұранамын. Келші, келші. Көңіліме сұр көз келді. Сіздердің тыңдағандарыңыз Арай Айдархан мен Айридің орындауындағы тамаша ән болатын, қымбатты көрермендер. Таң жарық болсын дейміз өздеріңізге. Енді бүгінгі көрер қызықтарға қысқаша шолу жасайық.
Мұхтар Әуезовтің әйгілі шығармаларының бірі «Көксерек» қалай жазылғанын білесіз бе? Ол жайлы бүгінгі сөредегі сырлар айдарында айтып береміз. Сәлден соң Таңшолпан студиясына белгілі қоғам қайраткері, құрмет орденінің иегері Оразкүл Асанғазы келеді. Сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Телефоныңыз суға түсіп кеткен жағдайда оны қалай қалпына келтіруге болады? Таңды кеңесімізден біле аласыздар. Биыл «Тақиялы періште» фильмінің жарыққа шыққанына 50 жыл. Жуырда аталған картинаның жалғасы көрерменге жол тартады. Осыған орай эксклюзивті сұхбатты тамашалаңыздар. Әлемдегі ең ыстық өзен. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, ондағы температура 86 градусқа жетеді. Бұл туралы қызық деректі әлемге саяхат айдарынан бірге көрейік. Осы және өзге де тақырыптар бүгінгі бағдарламада қамтылатын болады. Ал дәл қазір қымбатты көрермен таңғы ас айдарын тамашалаудың реті келіп тұр. Таңғы асын алдын алған құрметті ағайын, астарыңыз дәмді болсын деген тілекпен келесі айдарды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Күні бойы сергек болу үшін сізге бір ғана шынайы ақ кофе жеткілікті ме? Меніңше жоқ. Күні бойы көңілді болу үшін сіздің таңғасыңыз дәрумендерге бай әрі тойымды болу керек. Онда біз өздеріңізбен бүгін сонда ерекше таңғастардың бірін бірге дайындайық. Ендеше асханаға кеттік. Құрметті көрермендер, біз дәл қазір Black Duck студиясының асханасындамыз. Біздің бас аспазымыз бүгін Маржан ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Сымбат ханым. Бүгін біз Таңшолпанның тұрақты көрермендеріне қандай тағам түрлерін ұсынамыз? Бүгін бізде сүзбе қосылған құймақ болады және ботқа. Сұлы ботқасы. Сұлы ботқасын әзірлейміз. Құрметті көрермендер, оған бізге қандай заттар қажет болады? Сұлы жармасы, қант, сүт және су. Бірінші ботқадан бастағым келіп тұр. Ол үшін бірінші суды аламыз. Суды кішкене құйып алып. Сұлы жармасына екі қасық саламыз. Бірінші негізі суда істеп алған дұрыстау болады. Су аса көп емес. Аса көп керек емес. Әзірге бізде сұлы жармасы мен су қайнағанша сүзбеден дайындалған құймағымызды бастаймыз. Ол үшін бізге керек болатыны сүзбе, қант, мейіз, ұн, жұмыртқа. Бірінші сүзбе аламыз. Мұнда. Қант саламыз. Мейізді саламыз. Барлығын алдымен араластырамыз, жақсы? Барлығын алдымен араластырып аламыз, жақсылап. Оған бірінші бір жұмыртқа кетеді. Ботқаға әрине бірінші кішкене тұзда саламыз және қант. Және кішкене ұн салып жіберейік. Ботқа дайын болғанша, оған мен бүгін алма салғым келіп тұр. Ол да өте пайдалы, қалай жеңілдеу. Ал құрметті көрермендер, негізі әркім өзінің талғамына қарай, әркім өзінің ұнататын жемісін қосуынан болады негізі. Бұл жаққа сүт қосамыз. Сүтіне сүт құйып? Сүтіне сүт құйып. Енді ары қарай бұның қайнағанын күтеміз. Майдалып жібересіз бе? Майды құямыз. Мынадай әртүрлі қалыпқа салып пісірілетін тағамдар әсіресе кішкентай балаларға өте қатты ұнайды ғой. Құймақтың екі жағында әбден қызартып пісіріп алыңыз. Ботқамыз дайын болды. Сәндеуге болады, әрлеуге болады. Әрлеуге де болады. Құлпынайдан дайындалған дәмдеуіш қосамыз. Сүзбеден жасалған құймағымыз дайын болды. Жүрек пішіндес болған, өте әдемі көрінеді. Және егер үйімізде әртүрлі жеміс жидектер болса, оны да өзімізге әдемілеп, әрлеп қойып сақта болады. Құрметті көрермендер, бүгін біз өздеріңізбен бірге және Маржан ханыммен біргелікте осындай дәмді әрі дәрумендерге өте бай тағам түрлерін әзірледік. Ас болсын!
Қадірлі көрермен, астарыңыз дәмді, сіңімді болсын. Бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын дейміз. Бұл Таңшолпанның шығармашылық ұжымының сіздерге тілейтіні. Я бізде шағынаңдатпа, құрметті көрермен, алда көретін қызықтарыңыз өте көп, сондықтан да 3 сағат бойы бізбен бірге болыңыздар. Бейсенбі берекелі болсын деген тілекпен біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Жаңалықтар тек қана жақсы болсын бүгінгі күндегі, құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Енді бағдарламамызды қызықты мәліметтермен жалғастырайық. Қытайдың мың аралдан құралған Цяндаохо аралында 2002 жылы әлемдегі ең көне суасты пирамидаларды табылған білеміз. Тарихшылардың айтуынша, ол 1800 жыл бұрын салынған көрінеді. Жуырда ғана осы пирамиданы зерттейтін ғалымдар сенсациялық жаңалыққа тап болғанын айтады. Аталған аралдан Шыңғыс хан династиясы кезіндегі көне жәдігерлер табылып, қазіргі уақытта зерттеліп жатыр. Мамандардың болжамы бойынша алтын бұйымдар мен өзге де заттар жақсы сақталған, ол шамамен 1000 жыл бұрын жасалған дейді. Күні бүгінге дейін су астындағы алып қаланың үштен бірі ғана зерттелген, ал күні кеше табылған тарихи жәдігерлер үлкен олжа болып отыр. Құрметті көрермен, бұл осы сағатқа келіп түскен ақпараттың бірі, біз алдағы 3 сағат көлемінде таң қалдырар сенсациялық жаңалықтармен бөлісеміз. Әріптестер, дәл қазір көретін бейне сюжетке де таң қалмауға болмайды. Өйткені әріптесіміз Дархан Асқарұлы әлемге саяхат айдарының бүгінгі санында тосын әрі тылсым тақырыпта зерттеу жасапты. Экранға зер салайық. Көрейік. Амазон. Оңтүстік Америка құрлығында орналасқан дүние жүзіндегі ең ірі өзеннің бірі. Егер сізге бұл жерде айналасындағы тіршілікті қасына жолатпайтын, тіпті суға түссе күйдіріп жіберетін қайнап тұрған өзен бар десе, сенер ме едіңіз? Алғашында мұның бәрі хоррор жанрындағы фильмнің сценарийі деп те көрінуі мүмкін. Алайда жоқ. Расында да Амазон өзенінің ортаңғы жағында дәл осындай қайнап тұрған жер бар. Кішкентайынан атасынан түрлі аңыздар мен қиссалар тыңдап, сол арқылы ғылымға деген қызығушылық артқан жанның бірі Андрес Руза. Ол Амазон өзенінің ерекшелігі жайында халық аузынан естіп, өз іздеп тауыпты. Алғашқы болып зерттеу жұмыстарында жүргізген. Алғаш бұл жерді көргенде бірден термометрімді қалтамнан шығардым. 86 градус Цельсийді көрсетті. 86! Сенесіз бе? Суға қолыңызды батыра алмайсыз, өйткені сол мезетте 3-ші дәрежелі күйік алу қаупі бар. Дәл осылай Андрес кезінде бәрі аңыз деп ойлап жүрген жердің барын дәлелдеді. Бір қызығы, өзен жағасын мекендейтін жергілікті жұрт тамағында осы суға әзірлейді. Тіпті шай ішемін десеңіз де ыстық су дайын. Алайда бұл жерге жан-жануарлар айналадағы тіршілік атаулары жолай бермейді. Өйткені 86 градус ыстықта бұрқырап қайнап тұрған суға түсіп кетсе, не күтіп тұрған біліп те тұрған шығарсыздар. Айналасында бірде бір жанартау жоқ, өзеннің аяғы неге ып-ыстық болып кетеді деген сауалға әлі де нақты жауап жоқ. Бұл айтып түсіндіруге келмейтін керемет дейді ғалымдар. Әлемде талай қызық бар, ондай керемет жерлер біздің елімізде де көптеп табылады. Жаңа ғана жарнама осы бейне үзікті тамашалау кезінде әріптесім жалынды айтып отыр. Шонжыдағы жаңағы ыстық су расында да емдік қасиеттерімен ерекше деп. Ал біз осы тұста әріптестерімізбен дәстүрден жаңылмайық деп отырмыз. Яғни таңғы сауалымызды жолдаймыз. Мұқият болыңыздар. Сонымен сұрақ, мынада 2019 жылдан не күтесіздер? Яғни демалыс күндер бітті, енді нақты мақсатпен жұмысқа кірісетін кез келді ғой. Биыл алға қойып отырған мақсаттарыңызбен бөлісіңіздер. Мақсат қандай? Біздің инстаграмдағы парақшамыз Таңшолпан төменгі сызықша TV-ға пікірлеріңізді жазып жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Тікелей эфир барысында міндетті түрде біз сіздердің ой пікірлеріңізді оқимыз. Сондай-ақ кері байланыс біз үшін аса маңызды екенін білесіздер. 75-72-22 нөмірін теріп, дәл қазір тікелей эфирге қосыла аласыздар. Астана қаласының коды 71-72 екенін де еске саламыз. Белсенді болайық. Ал сіздерден хат-хабар келгенше, біз кезекті сөредегі сырлар айдарына береміз. Бүгін Мұхтар Әуезовтің көксерек шығармасына тоқталамыз.
Мұхтар Әуезовтің адам мен табиғат арасындағы байланысты суреттейтін белгілі шығармасының бірі «Көксерек». Қасқыр, адам, табиғат үштігі арқылы өрбейтін сан түрлі шытырман оқиғаларды сипаттайтын туындыны оқырман әлі күнге дейін іздеп оқиды. Орталық балалар және жасөспірімдер кітапханасында Мұхтар Әуезовтің «Көксерек» шығармасы жоғары сұранысқа ие. Бұл «Көксерек» шығармасын жас сәбилерден бастап, ересектерге дейін қызығып, сүйсініп оқиды. Шығарма мақсаты негізінде бұл әр адамның табиғатты қорғауға, табиғатты қастерлеуге, сүюге, патриоттық сезімін оятуға дәріптеу. 1928 жылдың желтоқсан айы мен 1929 жылдың қаңтар айында жазылды. Бұл шығарма «Жаңа әдебиет» журналында жарық көрді. Шығармада бала Құрмаш пен Көксерек арасындағы достық, ауыл өмірі мен тыныс тіршілігі, сатқындық пен қатыгездік секілді ұғымдар асқан шеберлікпен суреттелген. Туынды желісі бойынша 1973 жылы көркем фильмде түсірілді. Ол көрермен сүйіспеншілігіне бөленген бірден-бір кинокартиналар қатарына енген. Көзін ашпаған бөлдіріп, қолға тез үйренеді деп қасен ағам айтты. Қоя бер бала, қасқырдың қорған болғанын естісем, құлағым керең болсын. Жұртшылық Көксеректі бірі кітап, енді бірі көркем фильм арқылы таниды екен. Мен бұл шығарманы оқыдым. Өте керемет. Бұл шығарманы мен бала кезімде оқыдым. 10 жасымда оқыдым деп айтам. Бала кезімен көрген шығарманы. Бала кезімен емес, енді 25 жасымда көргенмін ол киноны. Ол анадай аянышты, сондай жақсы кино. Толығымен көріп шықтым. Біріншіден оны оқып шықтық, поэмасын. Онда нағыз адам мен қасқырдың арасындағы достық туралы. Бірақ енді қаншалықты аң болған мен аң, қасқырдың қанша арасында орман қара болып дегенде, ол өзінің қасқырлығын жасады. Көксерек деген кино ол өз бала кезіндегі шығып жатқан кино ғой. Жақсы, өте жақсы кино. Бірақ біз қазір оны көрмейміз, кемпір болдық, оған қарауға уақыт жоқ. Балалар қарайды. Жақсы кино, өте тамаша. Ондай кинолар аз көрсетеді қазір телевизордан, иә. Бірақ балаларға ондай балаларға болсын, кімге болсын ондай кино көру керек деп ойлаймын өзім. Есі қанша мейірімділік танытса да, еркіндікті сағынып, бостандықты аңсайтын түс тағысының алай-дүлей сезімі арқылы «Ей адамдар, табиғат заңына қарсы шықпаңдар» деген идея берілген. Мұхтар Әуезовтің «Көксерегі» жаратылыс теңдігін сақтап, қатыгездікке жол бермеу керектігін оқырман мен көрерменге жіті түсіндіріп тұрғандай. Сөредегі сырлар айдарын тамашалап, күнделікті кітап оқуға уақыт бөлуге тырысыңыздар, қадірлі көрермен. Енді инновация саласындағы соңғы жаңалықтарға назар салыңыздар. Nike компаниясы жаңа спорттық аяқ киім үлгісін таныстырды. Ол осы аптада сатылымға шығады. Бұл аяқ киімнің өзгеден басты айырмашылығы неде? Сіз аяғыңызға киген уақытта оның бауы өздігінен байланады. Ерекше жоба бір жолы дайындалып, толық тексеруден өткізілген. Ақылды технология смартфон арқылы басқарылады, оны қалай байласаңыз, солай өздігінен шеше аласыз. Жоба авторларының айтуынша, аяқ киім жүруге де, жүгіруге де аса ыңғайлы болмақ, ешқандай кемшілігі жоқ. Әзірге оның бағасы $750 құрап отыр. Бұл шетелдік өнертапқыштардың ерекше жобасы, ал біз бағдарламаны отандық ғалымдардың ізденісі туралы бейнеүзікпен жалғастырамыз. Қазақстанда стартап жобалар дамып келе жатыр. Сондай қызықты жобалардың бірі Дастан Рақатовтың балаларға робот құрастыруға арналған кішкентай бөліктерден құралған жинақтары. Кез келген балаға робот жасап шығару үшін кітапта көрсетілгендей компьютер мен бағдарлама арқылы кодтарды теру керек. Терілген кодқа байланысты робот әртүрлі бұйрықтарды орындайды. Одан кейін кодты бөлшектерден жиналған роботтың жадына енгізеді. Осы арқылы кез келген бала роботтың жұмыс істеу негіздерін түсінеді. 10 жастағы балаларға ол өте қатты қиын болмайды. Ең басында олар жалпы физикалық заңдармен танысады. Сосын мысалы жарықдиодтармен жұмыс істеп, бағдаршам жобасын істей бастайды. Бірте-бірте олардың жобалары қиындай береді да, мысалы соңғы жобалардың бірі ол уже өзінің бір пианиноны жасау деген сияқты, немесе вольтметрден мысалы құрылғылар бар ғой. Соны өз қолмен жазып шығаруына болады. Дастан 24 жаста,
Алматыда туып өскен және осында білім алған. IT технологияға деген қызығушылығы бала кезінен басталыпты. Сиға келген ойыншықтарды бұзып, қайта жинағанды жақсы көріпті. Ташқан кезде мен еші сол ішінде іріктеп тауғыламын ғой, мысалы, мынау мотор деген сияқты, мынау басқа бір заттар деген сияқты, әр қайсысы неге жауап беретін. Сол мысалы ол моторшықты мысалы бағанағы батарейкаға қосып, и қосан кезде ол жыбырлап бір айнала бастаса, соң уже кішкене кезінен уже қуана бастайтынбыз. Қазірдің өзінде Дастанның жасаған робот жиынтығын еліміздің бірнеше мектебінде оқу құралы ретінде қолданып жатыр. Сондай-ақ ол бірнеше адамнан құралған топпен мектеп мұғалімдеріне роботтық техникадан тегін сабақ беретін арнайы курстар жүргізбек ниетте. Қазір көптеген новостарда, жаңалықтарда айтады ғой, болашақта адамның орнына роботтар барлық жұмыстар істейді деген сияқты. Және кейбір кезде айтады, адамдар жұмыссыз қалады деген сияқты. Бірақ оған мен келіспеймін, неге? Өйткені роботтармен де адамдар жұмыс істейді. Роботтармен жұмыс істей алатын адамдар болашақта жұмыссыз қалмайды деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі уақыттан бастап кішкене балалар егер роботтарды жасап үйренсе, олар сол болашақтағы жұмыс, біздің орнымызға жұмыс істейтін роботтарды олар өздері шығарады. Осылайша Дастан тәжірибелердің арқасында бозбалаларға қысқа уақытта дайын робот жасап шығаратын жоба ұсынып отыр. Оның айтуынша ендігі арманы еліміздің барлық мектептерінде өз жобасын пән ретінде енгізу. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз ары қарай шағынандатпадан кейін жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар. Ән тыңдаймыз, сұхбатта болады. Сөз аспан сенсіз өмір өмірге. Ұшам десен қанатын, өмір қымбат не деген, жүрегіме қонатын, шуағыңа бөлемен. Бірге барам Шан нұрсыз аспан сенсіз өмір өмірге. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Қайырлы таң, жігіттер. Құрметті көрермен, сіздердің таң атпай көңіл күйлеріңіз көтеріп жатқан өнер триосы болатын. Қайырлы таң, жігіттер. Қош келдіңіздер, төрге шығыңыздар. Рахмет. Қонақжай төрге шығып, әңгімелесейік. Тағы да қолқа салып, ән тыңдайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң, таң жарқын болсын. Осы баян мен домбыраның үні бір-бірін керемет тапқан сияқты. Толықтыратын бірге әдемі үндестік. Жігіттер, біздің Таңшолпан бағдарламасына қош келдіңіздер. Өнер триосы. Енді
домбыраларыңыздың да формасы өзгеше екен. Қалай құрылды топ? Топ енді біздер өз өнер жолында 15 жылдай болды ғой. Соң 2009 жылы осы Бақытжан досым екеуміз осылай бір мектепке жұмысқа тұрдық. Екеуміз дуэт болып шығып жүретінбіз. Жаңағы аят қой ғой, тойларда, құдалықтарда жүретінбіз. Сөйтіп досымыз бар, Амангелді Ахметжанов дейді, композитор, кісі, әндері бар талай. Сол бізге ой тастады, неге топ болып шықпайсыздар, жаңағыдай таланттарыңыз бар ғой деп. Сосын ойланып, әрі ойланып, бері ойланып, екеуміздің дауысымызға тағы бір дауыс керек болды. Сосын Инстаграм желісінен, WhatsApp желісінен жаздық, бізге бір әнші керек еді, 2-3 дауыс ұстай алатын деп. Сосын жайқалды көрдік, жайқалсынды. Жайқалсын хабарласып, соны біз өзіміз Қарқаралыда тұрамыз, Қарқаралы қасиет, Қарқаралы. Қарқаралы келді, жайқалды тыңдадық, сосын жаңа өзіміз сүйіп айтатын әндерімен, Шәмші атамыздың әндерінен айтып көрдік үшеміз. Сондай бір үйлесіп кеттік, алда сәтін салған шығар. Сосын жігіттер топ болып шайық деп өзіміз. Жайқалсын деп айтып қалдыңыз, ерекше есім екен. Жайқалсын, сіз Қарқаралыдансыз ба? Қарқаралыдан. Сол өңірден болғаннан кейін бір-бірлеріңізді тауып алыпсыздар. Енді жаңағы Инстаграм желісінен іздестірген кезде, әлеуметтік желіден қараған кезде басқа өңірден келіп, сол Қарқаралыға көшіп жатыр ма деп ойлап қалдым. Жоқ, біз негізі Жайқалсын екеніміз Қарқаралы жерінеміз. Ал батыс қазақстан облысы Оралдан. Мен Жайқалсын деп енді бекер сұрақ қойған жоқпын. Енді Жайқалсын деген есімді өзім бірінші рет естіп тұрмын. Жайқалсын деп сіздің топтарыңызға қосылып, сіздің топ ары қарай жайнап, жайқалып, өсіп өніп жатыр екен. Енді есіміңізді кім қойды? Есімімді анамның апасы бар, туған. Сол кісі Жайқалсын деп қойған. Жігіттер, өнерде қандай топты, қандай алдыңғы буынды үлгі тұтасыздар, кімді тыңдап өстіңіздер, кімге бағыт-бағдарды бұрып жатырсыздар? Біздер студент кезімізде Музап тобына қатты еліктеген әрбір өсіп келатқан студенттер, біз музыкалық колледжде оқыдық қой, сонда Музартқа еліктедік. Музарттың жаңағы кассетасы шыққанда қолдары қойылып, автобус соны алып, серік өпке жасап, елік дейтіміз, сөйткенімізде 3-2 дауысқа бөліп өлең айтып, сол кісілердің әндерін айтып жүретініз. Мен өз басым жеке сол кісілердің елік деген. Сіздердің бірақ қазір жаңа орындаған әндеріңіз Тараз триосына көбірек ұқсайтын сияқты, иә? Иә, Тараз тобы, Аламан тобы сол кісілерге еліктеп қазір құрып жатқан жайымыз бар осы тобымызды. Басты мақсат қандай жігіттер? Басты мақсат осы халықтың, қазағымның әндерін, жақсы әндерін орындау. Жоғалып бара жатқан көне әндерді. Авторлық әндер бар ма? Оған қаншалықты мән беріп жатсыз? Енді біздің доптың құрылғанына 2 айдай уақыт болды негізі. Біздің доптың құрылғанына авторлық әндер енді жазылып жатыр. Жаңа айтып кеттік қой, басында Амангелді Ахметжанов жақсы композитор әнім жазып жатыр. Сосын ақын бауырымыз, Жақсылық Ибраев деген ақын бауырымыз сөздерін жазып жатыр. Сосын осы жерде бізді қолдап келген, бүгін ғана осы Астана қаласына келгенде өзінің жаңа бір туынды, жаңа бір әнін бізге сыйлыққа тартты, сіздің топқа сыйлық қосын деп, Шыңғыс деген бауырымыз бар. Қуандық Рахымға ән жазып жүр Шыңғыс бауырымыз. Негізі Қарқаралы өңіріне топ құрылған кезде әрі қарай танымал болу үшін, сол үлкен ортаға сіңісу үшін алдыңғы қатарлы өздеріңіз еліктеп өскен, мысалы Музарт тобы, басқа да жігіттер, қыздар осы өнерде жүрген, дуэт жазу жоспарда бар ма? Өнер тобымен мысалы кімді айтайық, Қанат Үмбетовтің дуэті. Ол Алланың қалауында ғой әрине. Ондай болса нұр үстіне нұр әрине. Негізі жоспарлау керек сияқты, иә? Жоспарлау керек, көбіне еңбектену керек бізге. Енді 1% дардың 99% еңбек қой. Дұрыс айтасыз, Станиславскийдің айтқан сөзін айтып отырсыз ғой. Өнер триосы, енді аттарыңыз өнер деген жалпы ауыр емес па? Тіптен қатты үлкен ауқымды атталып отыр екенсіздер. Кім таңдап берді? Біз көп іздедік, енді өзіміз отырып жаңа Қарқаралы қаласында бізге осы топты құрылып естіп қойды да, бізде концертке шығуы керек болды. Қарқаралы қаласында социалистік еңбек ері Нұрбақыт Әбдікәрова апамыздың 70 жас мерейтойы болды. Сонда сахна біз өлең айту керек болдық, жаңағыдай ерекше болсын деп бізге шақырды. Енді біз шыққанда түйенің аты жоқ, аттандадық. Сонда Қарқаралыда, Қарағанды облысында
белгілі асаба Әсет Абдулқасым деген досымыз бар. Сол Әсет тұрып айтты, өнер деп алайықшы деп. Өнер деп. Енді көп талқыға салдық, жаңа жігіттер жиналған бас қосамыз. Өнер деген көп қой дейді, өнер деген шектеусіз дейді. Өнер, өнер түрігіп қол өнер бар. Сіздер өнер деп алып, жаңа осы әмен ғана өнер шектеп қойған жоқсың ба деген де сіздер айтылды. Сол ғой, мен айтып тұрған бір саласын ғана алып отырғаннан кейін. Мен мысалы сіздердің продюсерлеріңіз болсам, жайқалсын деп қояды. Жайқалсын? Топтың аты жайқалсын. Енді осы жерде... Бұл жай ғана менің арқа бір ұсыныс жасағымыз келіп тұр, рұқсат болса. Жаңа жігіттер бәріміз ақылдаса келе, жаңағыдай біз өзіміз қарқалы жұмыс жасаймыз. Қарқаралдың жаңағыдай суын ішіп, топырағын басып жүрміз, сол жерде еңбек жасаймыз. Ең алғашқы біздің құрылған тобымыз сол Қарқаралы қаласында болған. Ең алғашқы сахнаға шыққан кезіміз, жаңағы қобалжып өзіміз Қарқаралы жері болатын. Сол жақтың халқы да жаңағыдай күшті қарсы алып, сол концерттің кезінде бір қызық болды. Өзіміз ән салғанда концерттің кезінде залдан жұп болсын деп айқайлап жатырдық, біз оны естімедік те. Енді осы жерде осы қасиетті арна, ұлттық арнамызда жаңағыдай осы Таңшолпан бағдарламасында осы группаның атын өзгертіп, Қарқаралы деп өзгертіп, жаңадан бүгін тұсауымызды кессек, жаңа топ болып бүгін құрсақ деген бір ұсынымсыз бар еді, өтінішіміз. Бәрекелді. Иә, расында енді өнер болып келіп, Қарқаралы болып кетейін деп жатыр жігіттер. Таңшолпан негізінде мен, Гүлнұр, сөзіңізді бөлгеніме кешіріңіз, жалпы бейнебаян алып келсе де, қандай бір жаңалық алып келсе де, эксклюзивті дүниелер жасайды да осы жерде. Тұсауын кеседі, одан кейін кез келген жаңағы жас әнші болсын, иә, жолы ашылып кетеді. Иә, бізде дәл қазір тұсауы кесілген, тұсауын кестік деп есептейік, Қарқаралы тобын жаңа осы қабылданған шешіммен құттықтаймыз. Ғұмыры ұзақ болсын және де Қарқаралы вальсын неге шырқамасқа. Иә, жігіттер жаңа сахнада өнер триосы болып бізге сенім шырағын айтып берген болатын. Енді қазір Қарқаралы тобы ретінде тағы бір тарту жасап берсеңіздер. Енді білесіздер, баян инструменті ол енді жаңағыдай. Иә, баяндар қиын келеді. Домбырада одан да қиын келеді. Иә, Қарқаралы тобы жаңа ғана өздерінің өнер тобынан Қарқаралы тобына аттан осы біздің студиямызға ауыстырды. Дәл қазір қымбатты көрермен сіздердің назарларыңызға Қарқаралы вальсын орындайды. Тамаша. Расында әсем ән болды, әдемі ән болды. Өнер болып келіп, Қарқаралы болып кетіп бара жатқан жігіттерден енді таңғы тілек сұрасақ деп отырмыз.
Мархабат. Қайырлы таң қазақ елі. Осы Таңшолпан бағдарламасында біз сияқты талай елде жүрген әншілеріміз келіп тұсауын кесе берсін. Үлкен әншілеріміздің жолын берсін. Сіздер сияқты экранның алдында бізде жүруге Алла нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құрметті көрермендер, сіздердің алдарыңызда дәл қазір Қарқаралы тобының жігіттері өнер көрсетті. Тағы да естеріңізге сала кетейік. Асланбек Малаев, Жайқалсын Әбіл Мәжінов және Бақытжан Үйсінбаев. Жігіттер, сәттілік. Рахмет. Рахмет. Біз Таңшолпан бағдарламасы ары қарай бейне үзікпен жалғасады. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Қазақстанда кәсіпкерліктің әсіресе шағын және орта бизнестің дамуы экономикалық реформаларды жүзеге асыруда маңызды рөл атқарады. Мемлекеттік бағдарламалар бүгінде оң нәтижелерін беріп келеді. Одан бөлек, елімізде халықаралық ұйымдардың арнайы жобалары жұмыс істейді. Соның бірі Еуропа қайта құру және даму банкінің жас кәсіпкерлерге арналған бағдарламасы. Еуропа қайта құру және даму банкінің ішінде шағын бизнесті қолдау топ бар. Сол топ жалпы кәсіпкерлерге бизнестерін арттыру үшін грант беріледі. Және де бұл грант жай ғана дамытуға емес, консультанттарды компанияға шақырып, сол қандай бизнеске қатысты мәселелер оды шешуге керек болса, проекттерді жүзеге асыруға 10 000 евроға дейін біздер грант береміз. Бұл гранттардың бір ерекшелігі сізге тек қаржылай көмек көрсетіп қана қоймайды. Алдымен нарықта өзіңіз таңдаған салада жеткілікті тәжірибе жинаған кәсіби маманды іздеп табасыз, содан соң тәжірибе алмасасыз. Еуропа қайта құру және даму банкінің кеңесі менторға төленетін ақының тең жартысын өтейді, қалған жартысын кәсіпкер өзі төлеуі тиіс. Карта 2020 бағдарламасының аясындағы секторларға қараймыз. Егер біздер әйелдерге арналған бағдарламаны болсақ, бұл кезде біздер секторына қарамаймыз кәсіпкердің. Тек 2 жылдан астам болуы керек. Егер жаңа кәсіпкерлерге арналған бағдарламаны болсақ, бұл кезде біздер географиясына қараймыз, яғни Батыс Қазақстанда және Астанада жұмыс істеу керек. Және де осы Қазақстанда, яғни немесе алып тұрған Батыс Қазақстан не Астанада бұрыннан болмаған тауарда келсе, я болмаса, жаңа бизнес болса, біз онда біздің критерияларға сәйкес келеді, қолдай аламыз. Бағдарламаның әйелдерге арналған бөлімінің критерийлеріне сәйкес менторға төленетін соманың 60%-ын банк өтейді. Сондай мүмкіндікті пайдаланған астаналық кәсіпкердің бірі Қаракөз Бәкірова. Ол халықаралық қаржы мекемесінің қазақстандық кәсіпкерлерге беретін гранты туралы әлеуметтік желілерден біліпті. Анасымен бірге үйде отырып бастаған кәсібі бүгінде айтарлықтай кеңейе түскен. Бізде жаңағы өнім өндіру саласы болғандықтан, оны біз мысалы кітаптан оқып, және былай бір университеттен оқып алатын мұнда білім жоқ. Мұндағы білімнің бәрі сол басынан өткерген адамдардың өзі. Маған мысалы менің менторым, оның өзінің рестораны болды, оның өзінің кофейні, сеттері болғандықтан, желілері болғандықтан, ол көп нәрсені маған жақсы пайдасы тигізді. Мысалы, өнімді қай жерден арзандап алуға болады, немесе поставщиктермен қалай жұмысты жүргізу керек, оларды бізге ыңғайлы бағдарламамен, және оларға қандай талаптар қойылатынымызды сол кісіден көп білдік. Бастапқыда тек тұшпара дайындайтын цехтің бүгінгі мәзіріндегі тәтті дәмділер саны артқан. Ең бастысы, оларға 100% табиғи өнімдер қолданылады. Кәсіпорынға банктің грант бөлуінің басты себебі де осы. Жай ғана бизнес план ғана құрып қоймай, маркетингтің іздеулер және компанияның ішкі бір кейбір мәселелері және стандарттау жүйелері, көп біраз мәселелерді шештік. Соның барлығын қосып санағанда 500 мыңнан арта сума болды. И соның жарты сумасын 275 мың көлемінде біздің евро счетқа қайтарып берді. Біздің негізі базамызда, осы 2 жылдан бері жинаған базамызда 20 мыңнан астам клиенттер бар. Біздің мекемен ай сайынға тауар айналымы орташа есеппен 5-6 миллиондай болады. Еуропа қайта құру және даму банкінің шағын бизнеске кеңес беріп қолдау бағдарламасы аясында түрлі семинар-тренингтер және марафондар ұйымдастырылып келеді. Құрметті көрермен, Таңшолпан сәлден кейін өз жұмысы жалғастырады. Қазір арнамызда шағын жарнама.
Құрметті көрермен, біз Қытайдың Чанъэ 4 ғарыштық аппараты адамзат тарихында алғаш рет айдың көрінбейтін бетіне қонып, зерттеулер жүргізе бастағанын өткен аптада айтқан едік. Енді Қытай Халық Республикасының жергілікті телеарналары зонд бортында жаңа жобаның мини-биосферасын құру тәжірибесі негізінде айда алғаш рет мақта өсіп шыққанын жарыса мәлімдеп жатыр. Лунар микроэкосистем ұзындығы 18 сантиметр, ені 16 сантиметр цилиндр пішінді құрылғы. Оның ішінде мақта, рапс, картоп және биологиялық зерттеулер үшін үлгі организм ретінде пайдаланатын өсімдіктер тұқымдары бар. Сонымен қатар контейнер ішінде шыбындардың жұмыртқалары орналастырылған. Олар жарып шыққаннан кейін өсімдіктерге қажет болатын карбонат ангидрид газын бөліп шығарады. Ғалымдардың пікірінше, бұл үдеріс біздің ғаламшарымызға ұқсас, бірақ төмен гравитация жағдайында жабық мини-биосфера ішінде өтетін құбылыс деп жатыр. Тірі ағзалардың пайда болуы мен өсуін бақылайтын шағын камера түсірген суреттен мақта тұқымдарының тек біреуінің өсіп шыққанын көруге болады. Құрметті көрермен, бұл осы сағатқа келіп түскен ақпараттың бірі, ал біз бағдарламаны әрі қарай тамаша әңгіме жалғастырамыз. Қабыл алыңыздар. Жалған дүние, оны жылатпа.
дейді бірақ та. Жалған дүние, оны жылатпа. Құрметті көрермен, әдемі әннің ырғағымен оянып жатқан болсаңыз, қатарымызға жаңадан қосылсаңыз, қайырлы таң. Бүгінгі күніңізге сәттілік тілейміз. 2019 жылдан не күтесіз? Бұл Таңшолпанның бүгінгі сауалнамасы. Бізге жауап беріп жатқан көрермендер өте көп. Бір қатарын оқи кетейік. Қайырлы таң, армандар көп, солар орындалса деймін. Иманғали Гүлжанат осылай деп жазады. Сіздің армандарыңыз орындалсын деген тілек біздегі. Ойлап тұрсам, бұл заман бәрі елес, өткен өмір айналып қайта келмес. Мақсатыма талпынған жетемін деп, өлгенімше кеудемнің оты сөнбес. Мақсат анық, Алла елімді бейбіт күннен ажыратпасын. Басқасы қолда дейді Шолпан Ілияс ханым. Шолпан ханымның расында да мақсаты да, тілегі де, ниеті де өте керемет. Қадірлі көрермен, сіздер де жазыңыздар, сіздердің 2019 жылға жоспарларыңыз, мақсаттарыңыз біз үшін аса қызықты. Дәл осы сұрақтарды біздің тілшіміз Дархан Асқарұлы елордалық тұрғындардан да сұрап көріпті. Ал қазір сол жауаптарға кезек берейік. Қайырлы таң, қымбатты телекөрермендер. Иә, әне міне дегенше жаңа 2019 жылдың 3-ші аптасында орталадық. Ал осы келген доңыз жылынан елорда тұрғындары не күтеді және алға қойған мақсаттары қандай? Дәл қазір бірге білейік. Кеттік. Жаңа 2019 жылдан не күтесіз? Енді бүкіл адамдар сияқты жақсылық күтеміз, жұмысымыз алға басып, еліміз одан ары өркейіп, мықты бола берсін. Бәрі де жақсы болсын, біздің еліміз аман болсын, елорда жақырап тұра берсін. Денсаулық күтім ғой одан. Денсаулық, самғам денсаулық, одан басқа емес дейміз. Не десем екен? Әрине, енді келген 2019 жылдан жақсылықтар күтеміз ғой. Жақсылықтар, табыстар. Экономикамыз өрлесін, жағдайымыз жақсарсын, алғанда елде тыныштық болсын. Осы 2019 жастар жылы дейді ғой. Енді жас болғасын, жастарға мүмкіншілік көп болады деп ойлаймыз. Жұмыс жағынан, пәтерсіздерге жас отбасыларға пәтерлі бола ма деп. Фитнеске бару. Ең алдымен баспана күтеміз, жаңа отбасы болғандықтан. Астана қаласынан жақсы жерден баспана күтіп жүрміз. Әрине, ақша күтем. Барлық студенттерге сессияларын жақсы тапсырып, оқуларын жақсы аяқтауына тілектеспін. Шәкіртақы көбейсін деңіз. Көбейсін. Үй алу жоспарындамыз. Бала шағын күтем. Үйренсем ба деп отырмын соны. Мен велосипед алғым келеді. Біріншіден барлық осы үй ала алмай, үйлі күйлі болмай жүрген қазақтардың барлығының басына баспаналы болса деп тілеймін. Одан кейін бастарында қиыншылықтары болып жатқан мұсылман бауырлардың барлығының бастарында қиыншылықтарының жеңілдігі болса деймін. Ақшамыз көп болсын, мына зарплатамыз көбейсін. Поликлиникада жұмыс істейміз. Жақсы күтемін. Иә. Жұмыскерлерді, мына пенсионерлердің ақшаларын көбейген жақсы көремін. Табыс күтеміз. Береке бірлік күтеміз, ынтымақ күтеміз. Елдің бірлігі болсын, халықтың амандығы болсын. Болсақ, мен самокат. Жеке, өзіңіздің алдыңызға қандай мақсат қойып отырсыз? Мақсат енді қандай мақсат? Бұл өмірде енді бақытты болғымыз келеді барлығымыз. Сол, осы жылы жұбайым кездесер деп ойлаймын. Мен осы жылы жұмысқа тұрғым келеді, жақсы бір жұмысқа тұрғым келеді. Жақында Құдай қаласа ата-анайын деп жатырмын. Сол баламды тәрбиелеп үйде отырамын. Негізгі мақсатымыз баланы дұрыстап тәрбие беру. Автокөлігімді ауыстыру, сонымен қатар баспанаға қол жеткізсем бе деп отырмын. Мақсат деген көп. Ең алдымен балаларымды тұрғызу деген секілді, өз кәсібімді ашу деген секілді. Негізінен шет елге оқуға түсуді армандаймын. Соған жетемін деп ойлаймын. Шет елге оқуға түскеннен кейін қайтып келесіз бе? Иә, міндетті түрде. Еліме жақсы қызмет көрсетемін деп ойлаймын. Барша қазақ жұртының алдында сөз бердіңіз енді. Білесіз ғой. Иә. Иә,
арман мақсаттарыңызға жете беріңіздер деген тілек білдіреміз. Неше түрлі армандар бар. Бірі көлікпен үйді армандаса, бірі оқуға түсуді армандап жатыр. Бірі адал жарын тапсам дейді. Барлықтарыңызға, біздің көрермендердің ішінде көріп отырған осы армандарды айтқан адамдар болса, барлығы орындалсын деген тілек білдіргіміз келеді. Иә, әр қалада бір қиял дегенмен де әркім өзіне және жақындарына тек жақсылық тілейді. Лайым сол тілектеріңіз орындала берсін. Қадірлі көрермен, енді тәуелсіздік еншісіндегі соңғы жаңалықтардың біріне тоқталамыз. Назар салыңыздар, елімізде бариатриялық хирургия апталығы 14 қаңтар күні Астана қаласынан бастау алды. Іс-шара медицина ғылымдарының докторы Орал Оспановтың ұйымдастыруымен өтті. Оған арнайы жетекшілікке еуропалық маман профессор Алмантас Малецкас шақырылыпты. Мастер-класстың мақсаты отандық дәрігер-хирургтарға қант диабеті мен семіздік кезінде жасалатын бариалды хирургиялық емдеудің қыр-сырын үйрету, өзара тәжірибе алмасып, мамандардың біліктілігін арттыру. Апталық Алматы, Шымкент қалаларында қаңтардың 19-на дейін жалғасады. Біз Қазақстандағы бариатриялық хирургтардың президенті Орал Базарбайұлы Оспановпен бірге бариатриялық апталық өткізіп жатырмыз. Бірнеше қалада операция жасап, лекциялар өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы Астанадағы мастер-класстан кейін Алматы мен Шымкентке барамыз. Әлемдік медицинада осындай операция арқылы ұзақ уақытқа нәтиже алуға, салмақ түсіруге, диабеттен емделуге болатыны дәлелденген. Біз дәрігерлерге бариатриялық хирургияны үйретудің нәтижесінде Қазақстанда бұл саланың халыққа тиімді, бағасы арзан болуына күш саламыз. Қымбатты телекөрермен, ал біз бағдарламаны әрі қарай еліміздегі мәдени жаңалықтармен жалғастырамыз. Жуырда Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында «Қардағы көгершіннің ізі» атты спектакль сахналанды. Толығырақ қойылымға барып қайтқан тілші бейнесюжеттен білейік. Жуырда Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында «Қардағы көгершіннің ізі» спектаклі қойылды. Режиссері Тілеген Ахметов. Қойылымның ерекшелігі сахнада небары үш кейіпкердің ойнауында. Ер адам рөлін актер, Қазақстанның халық әртісі Тілектес Мирамов, Елес әйел бейнесінде Арай Умарова және басты кейіпкердің ұлын Ерғұлан Жампейісов сомдады. «Қардағы көгершіннің ізі» қойылымының авторы италиялық драматург Фурия Бардон. 1992 жылы жазылған туынды араға бір жыл салып жылдың ең үздік пьесасы жүлдесін алған. Бұл қаусаған қарттықты ғана баяндайтын шығарма емес, өмірдегі жүріп өткен жолды таразыға салып көрсететін бірегей туынды. Ұрпақтар арасындағы түсінбестік, әкенің бала тәрбиесінде жіберген қателіктері қойылымның негізгі өзегін көрсетіп тұрғандай. Қай қоғамда болсын, бұл тақырып өзінің маңыздылығын жоймаған. Қартайған шағында жалғыз баласына қажет болмай қалған әке өткен өмірін көз алдына келіп, елес бейнесіндегі әйелімен тілдеседі. Спектакль бір жақты талдаудан, бір жақты қабылдаудан өз басым онша құптай қоймаймын. Қандай көркем шығарма болмасын, ол көрерменге, оқырманға, тыңдарманға ой салу керек. Мына спектакльден қандай ой түйеді? Ол енді көрерменге байланысты. Театр репертуарын толықтырып қана қоймай, оған өзгеше леп әкелген «Қардағы көгершіннің ізі» драмасын көрермен жылы қабылдап жатқаны байқалады. Алдағы демалыс күндері Қалибек Қуанышбаев атындағы театрға барып болып жатқан спектакльдерді көріп, біраз сусындап қайтсаңыздар болады, қымбат ағай. Қазір арнамызға шағынан көтпе. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, Таңшолпанмен бірге болыңыздар. Бүгін берекелі бейсенбі, яғни бейсенбіде өздеріңіз сүйікті, жақсы көретін тұрақты айдар бар, ол спорт айдары. Спорт айдарының жүргізушісі Абылай Жадыжанұлы біздің студиямызда. Абылай, қош келдің. Қайырлы таң, жалын. Көңіл күй қалай? Керемет, қайырлы таң. Саған да қайырлы таң, біздің көрермендерімізге де әсіресе қайырлы таң. Тәні де, жаны да спортты сүйетін көрермен. Бейсенбінің таңында өздеріңізбен қауышқаныма бек қуаныштымын. Әдетте жалын, эфирге таңғы 9-дан аса таңғы ақпараттан кейін асықпай ұйқымды қандырып келетін едім. Бүгін ерекше асықтым, ынтықтым ғой эфирге шығуға. Соған қарағанда бүгінгі тақырып, қозғалатын тақырыптың қызықтығы ма әлде соны біле алмадым өзімде. Мына жерде қонақтардың тізімінен қарап отырсам, асығатындай ақ қонақ екен негізі. Иә, ол туралы бөлек айтамыз. Алдымен спорт әлеміндегі жаңалықтарды бір шолып өтсем.
Әйгілі қақпашы, жанкүйерлер арасында танкист лақабатымен танылған әйгілі қақпашы Петр Чех осы маусым біткен соң мансабын аяқтайтынын жеткізді. Лондондық командалар Челсидің бұрынғы, Арсеналдың қазіргі ойыншысы Англия Премьер-лигасында 202 матчта қақпасына бірде-бір гол жібермей, осы турнир тарихындағы ең үздік қақпашы ретінде тарихта қалды. Мінекей, бүгін біздің бүгінгі режиссеріміз Абзал Чапаев деген жігіттің бұрынғы қақпашысы. Оған да кішкене енді жағымды жаңалық па, жағымсыз жаңалық па білмейміз, бірақ сонда да осындай әйгілі ойыншының осы маусым біте салысымен мансабын аяқтайтын әрине көңілге қаяу түсіреді. Петр Чехқа кезінде қазақстандық ойыншылар гол салған. Одан кейін мен жақтасатын Ливерпульдің алдыңғы шепте ойнайтын ойыншылар да бірнеше доп соққан. Месси де біраз гол сала алмай жүрді ғой. Сол қақпашыға әрең деп. Петр Чехқа ешқандай өкпе жоқ, сондықтан да демала беруіне болады. Бұл енді сол еңбек демалысын өзіңе лайықты деп есептейміз енді өзімізде. Енді болашағынан көп үміт күттіретін біздің мақтанышымыз Қазақстан ұлттық құрамасының және Астана футбол клубының белді ойыншыларының бірі болған Бахтияр Зайнудинов ресейлік Ростов командасын ауысты. Тіпті күні кеше ғана ресейлік команданың біздің Атырау футбол клубымен жолдасы кездесуінде де ойнап үлгеріп, алаңға 20-шы нөмірмен шыққан. Меніңше жалын бұған себеп болған таяуда ғана Астана футбол клубының басшылығы ауысты ғой. Бір шетелдік маман келді. Ағылшындық қателеспесем. Норвичте де жетекші директор болып жұмыс істеген. Сол соңғы қызметін сол Ростов командасында атқарған екен. Меніңше сол трансферлік ауысымның ең бас себепкері ретінде сол кісі болуы мүмкін деген менде ой бар. Біздің жастардың алшақ Еуропаға ауысып жатқаны меніңше Қазақстан құрамасының. Мен үшін олай емес сияқты, себебі кішкене жаттығу керек сияқты болды. Әлі жас секілді көрінді маған. Менің ойымша ертерек Еуропаға барса, мамандардың көзіне тезірек түсуге мүмкіндік бар. Және де ары қарай келесі қадам жасауына да зор үлес қосатын қадам сияқты. Ол енді бағы мен бабына байланысты. Сондықтан біз Бахтиярға үлкен үміт артып, ресейлік команданың сапына қосылуымен құттықтаймыз. Енді қымбатты көрермен, бүгін студияда талқыланатын тақырып, жаңа да біз айтып өттік, ерекше қонақ, ерекше күрес өнері греплинг турасында болмақ. Жалпы греплинг дегеніміз не? Оның басқа күрес түрлерінен қандай айырмашылығы бар? Осы сұрақтарға бүгін қадірлі мейманымызбен жауап іздеп көреміз. Ал келген қонағымызды жалын сен жақсы тануын керек. Осыдан 3-4 ай бұрын келген кезде ол 10 дүркін Қазақстан чемпионы болды. Ал қазір 11 дүркін Қазақстан чемпионы. Сондықтан қарсы алайық. Бүгін бізде қонақта греплингтен тұңғыш әлем чемпионы, дзюдодан Азия чемпионы, 11 дүркін Қазақстан чемпионы, көптеген еуросайыстардың жүлдегері, қоғам белсендісі, модель, актриса Айгерім Әбдіқадырова. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Ештеңе ұмытқан жоқын ғой, бәрін айттым. Қуаныштымыз, қайырлы таң, жоғарышыңыз. Әдеттегідей, сылдырмағы бар. Неке, көрсетіп қолады ғой. Шолпысы деп айтайықшы. Қаншама медаль, жүзден бірі шығар. Жүзден бірі бар. Ең маңыздысы сізге қайсысы? Ең маңыздысы ол мен үшін бұл медаль, себебі бұл менің тұңғыш әлем чемпионы болғаны. Греплингтен? Греплингтен, иә. Жалын, әзірге сен қожайын бола тұр. Байқа, бір нәрсе болса басыңмен жауап бересің. Бұда қаншама еңбек, қаншама... Маған ерекше болып тұр. Бауы да темірден, алтыннан жасалған қазақ батыры. Әйгерім, жайғасыңыз, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Енді бірден сұраққа өтейікші, жалпы өрімдей қыздың таңы қалай атады? Мысалы, енді жалындық түсінікті, ол бір көзі ашық, бір көзі жабық, әйтеуір таңмен таласа тұрып, эфирге асығады. Мен ең бірінші тұрған кезде, мысалы, өтірік айтпай қойым, ең бірінші көзімді ашам. Ол енді үлкен жұмыс енді, ол ұйқыдан оянып, енді оянатқаның ба, ол енді өте үлкен жұмыс. Ал сіздікі ше, жаттығудан басталам, әлде бір жүгіру ме, қалай басталады сіздің таңыз? Мен таным, ең бірінші ол сізде сияқты көзден ашылады, себебі өзінің таңертең тұруға өте қиын деуге болады. Мен ең бірінші жаттығу жасаймын. Таңертең жүгіремін, разминка жасаймын, күнделікті жаттуға дайындаламын. Бір қағида бар ма өзіңде таңмен тұрып, осы нәрсені істеуім керек, күн сайын солай қайталанатын? Әрине, күнде жаттығу болғандан таңертең тұру өте қиын. Бірақ көптеген мақсаттар болғандан кейін өзің әр таң сайын тұрамын.
Енді жаңада грэплинг деп атап қалдық. Жалпы грэплинг деген не нәрсе өзі? Мен бұлай шала-шарпы естісім болмаса, бұлай ережесімен ешқандай таныс емес екен. Грэплинг күресі ол жаңағы барлық спорттардың, ол айта кетсек, дзюдо, самбо, жаңағыдай еркін күрес, қазақша күрес, джиу-джитсу күрестердің қосындысы. Жаңағы бұл спорт түрі бүкіл спорттарды қосып бір грэплинг күресі болып шығады. Бұның тарихы жаңағы өзі АқШ-тан шыққан. Джин Лэбл деген кісі шығарған, ол өзі негізі дзюдодан АқШ чемпионы, өзін жаңа көптеген спорттарға көріп, и жаңағыда грэплинг күресін шығарды. Біздің елімізде де жақсылап дамып кеткен сияқты, себебі грэплингтен әлем чемпионаты былтыр біздің Астанада өтті, сол грэплингтен өткен сайыста сен ел тарихындағы тұңғыш чемпион атандың. Ерекше мәртебе, ерекше атақ негізі. Бұл енді мен білім бойынша UFC-дің қазіргі чемпионы Хабиб Нурмагомедовтың сүйікті жаттығуларының бірі екен грэплинг. Иә, грэплингпен кені өзіңіз көргеніңіздей жаңағыда соңғы жарыста. Көбіне партерде, иә? Иә, көбіне партерде. Себебі жаңағыда грэплинг бірақ жақсысы, мысалы, джиу-джитсуда тек қана партер болса, мысалы, жаңағы кездесу басталғанда сразу партер ғана кіреді. Ал грэплингтің ерекшелігі өзіме қатты жақын, ол стойкадан бастаймыз. Стойкадан бастаймыз, жай ғана партерге кетуге болмайды. Өзің бір ерекшеліктері бар, иә? Ерекшеліктері бар, иә. Оның мысалы сайыс кезінде кимономен күреспейді олардың бір ерекшелігі, солай ма? Иә, бір ерекшелігі, иә. Мысалы, екі күн жарыс өтеді, ол жарыста бірінші күн кимоносыз кіреседі, екінші күн кимономен. Иә, бірақ грэплинг күресі қазіргі уақытта өте тез дамып келе жатыр. Жаңағы жастар арасында сұрауы көп. Иә, оны мен байқап жүрмін. Мен қазір Абылай, сен біле білсең, Қазақ батыр атты үлкен керемет спорт залға барып жүрмін. Ол жерде грэплингтің қатысушылары өте көп. Оның ішінде қыздар да бар. Соған бірден бір себепкер Айгерім өзің сияқтысың. Саған еліктеп келетін сияқты, өйткені кішкентай қыздар өте көп ол жерде дайындалып жүрген. Бейне материалдарында көруге болады. Танымсыз жаттығу Айгерімнің неше түрлі қазір Айгерімге қарап отырып, мен жаттығу залында мынандай екен елестету қиын маған енді. Иә, Абылай жаңа Айгерім келмей тұрғанда құп-құрғақ болып отыр еді, Айгерім келді бірден терлеп кетті. Білмеймін, қорқып отыр ма әлде толқып отыр ма? Алдыңғы жолы джиу-джитсудан әлем чемпионы Гүлжан Ақыпова келгенде де менде осындай болған. Білмеймін, не себеп екен, терлеп кетем әйтеуір. Енді келесі сұрақты қоймас бұрын менде бейне материал бар. Сол бейне материалды тамашалап алсақ. Себебі ол жерде Айгерім саған қатысты. Сондықтан сол бейне материал тамашалап алсақ, сосын сұрақты сол бейне материалдың үстінен қоя берем. Жақсы. Көріп алсақ. Мінекей, бұл біздің Айгерім. Өте нәзік. Ал бұл жаттығу залында. Иә, бұл жаттығу залында. Қолымда кәдімгідей балғамен көліктің үлкен дөңгелегін ұрып жатыр. Енді жаңағыдай өте нәзік қыздың осындай қолына балға алып, жаттығу залында терлеп тепшіп, бұлай бұнда күйге түсуіне не себеп болды? Спортқа келуіне жалпы? Спортқа келген себеп. Әйтпесе мен қарап тұрмын, актрисалық, модельдік. Осындай жалын сияқты ассистенттерім бар кезде мен. Рахмет. Рахмет. Сондай қыздың, сен сияқты нәзік қыздың актрисалық қабілетті дайын тұрған, модельдік қырда жақсы жетіліп тұрған қыздың бұлай спорт залға табылуына не себеп болды? Спортқа келуіне? Спортқа келген себебім өзім жаңағы ата-анама келді. 5 жастан бастап өзі кішкентай кезде қатты нәзік болғанмын, сондықтан кейін кішкене шынықсын деген ойда. Бірақ жаңа спорт ол тек қана физикалық тұрғыда емес, сонымен қоса ішкі дүниенді өте дамытады. Жаңағыдай өзің ашыласың. Өзім сол кішкентай кезде қатты жабық қыз болғанмын, бірақ қазір болса кішкене ғана шынықсын деп берген спорттан мынаша медаль алып келіп отырсың. Енді арманның барлығы орындалған сияқты. Ата-анаң айта ма, болды қызым, жетістіктің бәріне жеттің, енді бір жеріңді жарақатта боласың, қоя қойшы деп айтпай ма? Иә, болады. Ата-ана айтады, қой уже спортта жетістің, әлем чемпионысың, азия чемпионысың, жетеді деп. 11 рет Қазақстан чемпионысың? Иә, 11 рет Қазақстан чемпионымын. Бірақ мен өзім жаңағыда алға қойған мақсатым одан үлкен.
Мен 5 жастан бастап кейін кейін ең бірінші жаңағы қадамдар жасағанда өзіме мақсат қойдым, олимпиада чемпионы болам деген. И сол мақсатқа келе жатырмын. Ол мақсат деген шей. Енді әлем чемпионы болсаң, олимпиада чемпионы болсаң, біз тек қуанамыз, сондықтан саған тек қана сәттілік осы жолда. Енді бір жылдары аяғыңды жарақаттап, бірнеше жыл спорттан алыстап кеттің. Енді ол туралы есіңе түсіруде ауыр шығар, 2 жылға жуық, жаттығуларға қатыса алмай. Сол сәтте не сезіндің? Сол кезде мансабыңды аяқтау туралы ой болды ма? Ол уақытта жарақат алғанда өте қиын болды, себебі бұл жарақат жаңағыда көптеген жаңағыда біздің дәрігерлер айтты, бұл спортты қоясың ғой деймін, өйткені жаңағы үлкен травма, бұл сен одан кейін күресе аласың ба, күресе алмайсың ба деген біз білмейміз, себебі өте үлкен травма болғандан кейін. Иә, әрине ол уақытта өзім таба алмай жүрдім мен, өйткені өмір бақи таңертең кешке тек қана спортпен айналыстым, мен үшін ол өте қиын болды. Бірақ сол уақытта кішкене жиналдым, бұған жаңағыдай айтқандай, алдында айтқандай жаңағы бұл адам болды мені қолдаған, сол кісі арқылы мен жаңағыдай маған күнде көрсетіп, бұл әйгерім өзін ешқашан мойынба, сен әлі өмірін алда, және де өзіме сол уақытта, травма кезінде өзіме көптеген жаңағыдай модель, актриса, көптеген салаларды өзіме аштым. Бірақ спорт... Сол жарақатты құр жүрмей, модельді өзімнің актрисалық қабілеттерімді дамыттым. Бірақ спортты тастайым деген ойым болған жоқ, себебі алдына қойған мақсат орындалмаса, өзін тыныш ата алмайсың деген сияқты. Енді бұйырса, алда не жоспар? Алда енді осы жылы әлем чемпионаты грэпплингтан, және де... Қай жақта өтеді? Грэпплингтан осы жылы бізде олимпиадалық спорт түрлерімен өтеді, осы жыл Астанада да өтеді. Біздің елде? Да, біздің елде. Барып көріңіз оңды жанкүйерлік өтеді? Және де екінші жарыс, ол үлкен жарыс, ол әлем біріншілігі дзюдодан, ол бізде осы жылы Токиода өтеді. Соған қатысып, алай жақсы тек қана қатысып емес, онда екі жарысты ұту деген. Мінекей, жай ғана қатысып емес, ол жерде жүлделі орын алу дейді. Армандарың биік екен, сол армандарыңды бағындыруға біз тілекшіміз. Енді жалын, әйгерім, жалпы спортшыға ең керек қасиет ол жылдамдық, жақсы реакция және де дәлдік. Енді сол нәрсені дайын, сол ойын арқылы жаттығып жүрген бір ойын бар. Әлем спортшылары сол ойынды қазір осы жерде көрсек. Сенің банағы жылдамдығың мен сол дәлдігіңді бір сынап көрсек. Жалын, сен де болады, сен де Қазақ батырында айын шұғылданасың ғой. Ал, бұл өте қызық ойын, бізге ол үшін ережесін қазір түсіндіремін. Кіммен кім жарысады сонда? Жо, жарыспайды, бұл жерде жарыспайды. Сенмен жарысқан жарысыра. Кішкене жақындатайық. Жалын. Бары керегі осақ үш нәрсе, екі ақ нәрсе екен ғой. Осы жерге келейік бәріміз. Ережем надай. Қазір, жалын, сенде қай қолымен тамақтанасың, қай қолымен жұмыс істейсің көбіне. Оң қол, оң қол. Олай болса, сен оң қолымен көзің жабасың. Қазір осы жерде 10 рет айналасың да, анау шарикті, теннистің шарикін көріпсің ғой. Соны сол қолыңмен, оң қолымен көзің жабасың ғой. Сол қолыңмен шертіп құлатуың керек. Бірақ рет мүмкіндік бар сенде. Егер бірінші ретте шертіп құлатсаң, яғни сен өзіңді физикалық тұрғыда денеңді өзіңе бағындыра аласың деген сөз. Ал, тік соқыртек ойыны ғой, ә? Әйгерім, түсіндің ғой оны, ер ойыны ережесін. Түсіндім. Ал, олай болса, бір көзің жабасың тек қана. Жоқ, бір көзіңді. Жабасың. Мен қазір мына жақта тұрам. Бұлай келесек, кім ұтат, сол мына медальдің бәрін алып кетеді. Жақсы. Әйгерімнің қанша жыл еңбегін зая кетіріп, осы жерде бір шерту арқылы алып кетсең. Өзі айтты, 100-ден бірі ғана тұр деп. Ал, жалын. Мен ана допты алуым керек болды, иә? Жоқ, шертуім керек, шертіп құлатуым керек. Ал, 10 рет тезірек айналамыз, жүгіріп келеміз мұнда. Көреміз бе? Жақсы. Дайынсың ба? Кеттік ал. Жүгіруді ұмытпа, ең бастысы. Ал, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Қолын жіберме, жүгір, шертіп құлат. Болмайды. Бірақ рет сенде мүмкіндік болды. Бірақ мүмкіндік бір шеткенде құлатуың керек. Бұл енді ойының бар қызығы сода. Сен бала... Құлатамадың ғой. Сен бала асамын көрсек саған. Әйгерім. Жауын сияқты алып үшіп жүгіріп керек емес енді саған. Иә. Ал кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кеттік. Қолың жерме, шертіп құлат.
Мінекі, нағыз профессионал енді бұл. Жақсы, бердім. Мен осы ойынды ойнамас бұрын кеше үйде жаттықтым ғой енді ойынды ойнату үшін. Бірде бірі тигіз алмадым. Шынымды айтайыншы, мойындайыншы осы жерде қымбатты телекөрермендер. Бұл өте қиын ойын. Бұл жерде тек спортшының кәсібилігі ғана көрінеді. Егер спортшы егер жаттыққан, шыныққан болатын болса, ол өзін физикалық тұрғыда бағындыра алады деген сөз ғой. Сондықтан да мен енді екі рет шеткеннен тигіздім, Абылай мүлдем тигізе алмапты. Абылайға спортзалға бару керек солай ғой, егер. Иә. Сізге келіңіз біздің спортзалға. Иә. Бізде бүгінгі қамтылған тақырып қызықты қонағымыз деген қонағымыз осы, мінекей Айгерім. Бұйырса тағы да чемпиондық атақтарын алып, олимпиадада біздің елімізді көк туымызды желбіретеді деген ойдамыз. Айгерім, қысқаша тілек айтып кетсең, экран алдында өзіңе еліктеп жүрген кішкентай қыздар бар. Иә, бір мотивациялық. Иә, осылай бүкіл әлемді дүркіретіп, қанша дүркін чемпион болуға қандай дүниелер, қандай қасиеттер керек? Енеңмен бұрылып тұрып, күштетіп айтып берсең бізге. Маған да керек ол нәрсе себебі. Барлықтарыңызге тілейтінім спортпен айналысыңыздар, себебі спорт жаңада айта кеткендей тек қана физикалық тұрғыда емес, осымен қоса ішкі дүниені қатты дамытады. Және де ең бірінші дисциплинаға дұрыс дисциплина болады. Спорт өте қазір көптеген жаңағыдай қосындылары бар, себебі мысалы спорт арқылы сіздер елді де жерді де көре аласыздар. Және де ешқашан мойынбаңыздар, ешқашан берілмеңіздер, себебі спорт қалай тұрған? Біз өте әдемі сөйлеп жатсың, бұзғың да келіп тұрған жоқ ойыңды. Жалпы енді түсіндік, спорт ең бастысы бізді тәртіпке, дисциплинаға үйретеді. Ол ең бастысы спортта керегі. Әрине. Олай болса, біз Айгерімге үлкен алғыс айтамыз. Жалын саған да рахмет. Бүгінгі спорт айдарының кейіпкері болған 11 дүркін Қазақстан чемпионы, дзюдодан, ал греплингтен тұңғыш әлем чемпионы Айгерім. Модель актриса. Қоғам белсендісі. Бізде осы жалын. Иә, құрметті көрермен, бізде шағын аңдатпа, одан кейін бағдарламамыз ары қарай жалғасады. Рахмет, Айгерім. Рахмет сізге. Қандай әдемі медаль. Елордада 8 сағат 22 минут бізді тамашалап отырған барша көрерменге Таңшолпанның төрінен сәлем жолдаймыз. Бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын. Қолы білген құм үстінен кеме жүргізер. Бұл сөз әлемді бильярд үстелінің үстіндегі шеберлігімен таңғалдырған қытайлық аруға арналған сияқты. Мамандар бильярдты шебер ойнау үшін көп жаттығу қажеттігін айтады. Тіпті кейде әлемде бұл ойынды бүге шігесіне дейін жетіп, барлық техникасын меңгерген адамның аз екендігі де айтылып қалады. Иә, міне бейне үзіктен көріп отырғандай. Иә, міне қытайлық қару бильярд технологиясын былай қойып, ойынды шығармашылық қиялмен ұштастырған сияқты. Қараңыздаршы. Шеберді шеге қағысынан таны демекші, оның бильярдта да шебер ойнайтындығы туралы көпшілік әлеуметтік желіге жарыса жазып, таң қалған екен. Расында да керемет. Өнерде шек жоқ деген осы, ал оны қиялмен ұштастырып, ерекшелеп, халықтың жүрегіне жеткізу әрине шынайы таланттың қолынан келетіні сөзсіз. Ендеше кезекті өнерде өзіндік болмысымен ерекшеленіп жүрген жандарға берсек. Жаным ау жабырғама тіл қатмаға, сонда мен жас сәбидей жырғап қалам. Сергелдің бұл әлемде бір адам бар, сен іздеп кірпігін ол құрғатпаған. Сен іздеймін таулардан бұлақтардан, сен іздеймін орманнан жырақтардан. Маған керек сендегі адал жүрек, сезімін өзге жанға ұрлатпаған. Сүйемін деген сөзіңді тыңдатмаған. Дәре, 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 дәре. Білмеймін сол бір адам қымбат маған, тынымсыз сағынышқа тіл қатпаған. Жасырын жүрегімді жаулап алған, сезімі әлі күнгі жұмбақ маған. Сен іздеймін таулардан бұлақтардан, сен іздеймін орманнан жырақтардан. Маған керек сендегі адал жүрек, сезімін өзге жанға ұрлатпаған.
сүйемін деген сөзіңді тыңдатмаған. Даре, даре, даре. Әдемі әннің ырғағымен қатарымызға қосылып жатқан көрермен болса, бүгінгі күннің сәттілігін тілейміз. Құрметті көрермен, бейсенбі берекелі болсын. Шешеннің сөзі мерген, шебердің көзі мерген. Қазақ зергерлік өнерінің ерекшелігі шағын түрінің өзінде, көрнекілігінде және мүсіндік айқындылығында. Зергерлер әсіресе металдың әдемілігіне әрқашанда білгірлікпен көңіл аударған. Ал бүгінде зергерлік өнер кәсіби сипат алды, бұл өндіріс ерекшелігімен де байланысты болып отыр. Бұл орайда ата-баба мұрасын ұрпаққа ұлағатпен жеткізіп отырған қазақ зергерлерінің бүгінгі қарқынын, жалпы болмысын ерекше атап өтуіміз керек. Бүгінгі ата кәсіптің бас кейіпкері зергер Нұрдос Әлиасқар. Бірге тамашалайық. Балғаның даусы жаңғырып, темір төстен от ұшқындаған шапшағын бұл шеберханада жасалған дүниелер көздің жауын алады. Бұл көнеден тамыр тартқан зергерлік өнерді меңгеріп, оны ықыласпен, ынта жігермен дамытып жүрген Нұрдос Әлиасқаровтың шеберханасы. Негізгі процестің бірі бұл осы метал балқыту. Осы бәрі метал балқытудан басталады. Осы дұрыс ерту керек. Өзі бір қалыпты жақсы құйылса, кейін жасалатын бұйымдардың әдемі болуы, дұрыс шығуы осыған байланысты. Мұнда кәсіпке қажетті түрлі құрал, ұлттық нақышта бедерленген бұйым көп. Көлемді көркем әшекейлер, үлкен жүзіктер, өңір жиек, шекелік, зере, сақина, алқасынды жауқарлар самсап тұр. Мақсатым осы жерде, бұл осы өнердің бір үлкен бөлігін өзімен арқалып, арғырай біздің кейінгі ұрпаққа соны таратып, осы ұмытылып қалмасы екен, осы арғырай дамысы екен деген мақсатпен. Әрине, оның ішінде коммерция бар, негізгі мақсат сол біздің өнерді дамыту. Нұрдостың бөлесі Дәуреннің де осы өнерге қызығушылығы артып, 3 жылдан бері шеберханада жұмыс істеп, біраз тәжірибе жинақтапты. Енді бұл кәсіп өмірімнің мәніне айналды дейді ол. Кішкентай кезімде мен үнемі нелер жасап беретін, әртүрлі машиналар, неше түрлі нәрселер. Қолдың икемі, фантазия керек та. Фантазияң болмаса, мысалы, мынандай нәрсең көп нәрсең жетпей қалады. Тіре тоқтап қаласың, ары қарай не істесем екен деп ойланып отырасың. Нұрдос қайтам, мынаны не істеймін ары қарай, ол көрсетіп жіберді, былай қарайтып жіберді. Сонда қолдың икемі, фантазия, осындай дәрежеге жеттік, шүкір. Зергерлік шебердің қиялына қанат бітіріп қана қоймай, адам жанын тыныштандырып, мидың тынығуына да әсер етеді. Қазаншының өз еркі, қайдан құлақ шығарса дейді ғой қазақ. Сол сияқты
өзімнің қиялыма ерік беретініме қуанамын, дейді зергері. Е, қыздар, әлемде талай қызық бар. Оның бірі мынадай дүние екен. Амазон өзенінің суы өз-өзімен табиғи түрде қайнап жатады. Ол жерге қолыңды салсаң, үшінші дәрежелі күйік шалады екен қолыңды. Шынмен ба? Жұмыртқаны салсаң, бір 2 минутта пісіп қалады екен. Ана жерден былай ожау мен су алып, 2 минутқа жетпейтін сияқты ғой. Кір жууға болады. Бірақ өзенге емес, бөлек жаққа барады. Жалын, негізі бұл таңғаларлық дүние емес мен үшін. Себебі мен Жаркент арасында дүниеге келгем. Жаркентте адамның кез келген ауруын емдейтін ыстық су бар. Бірақ бір қызығы, сенің Амазон өзеніне түскен адам күйіп қалады ғой. Ал бұл жерде ыстық болса да, қанша градус ыстық болса да, адам күймейді. Және оның ішінде шай шығаруға бола ма? Міндетті түрде. Және оның ішінде балықтар өмір сүреді. Ойлашы, ыстық судың ішінде балық өмір сүреді. Иә, ол. Міне құдірет. Балықтар таптаза шығар, иә? Қандай балық екен, маған қызық болып тұр сол. Ыстық судың ішінде майда шабақ балықтар. Спеген жау. Тірі балық. Мен қажет жоқ дейсің ғой. Түсінген боласыңдар, иә? Келесі біздің айдарымыз Амазон өзенінің суы қайнап жататын бөлігі жөнінде, ол туралы Дархан айтып берсін. Көрейік. Амазон оңтүстік Америка құрлығында орналасқан дүние жүзіндегі ең ірі өзеннің бірі. Егер сізге бұл жерде айналасындағы тіршілікті қасына жолатпайтын, тіпті суға түссе күйдіріп жіберетін қайнап тұрған өзен бар десе, сенер ме едіңіз? Алғашында мұның бәрі хоррор жанрындағы фильмнің сценарий деп те көрінуі мүмкін. Алайда жоқ. Расында да Амазон өзенінің ортаңғы жағында дәл осындай қайнап тұрған жер бар. Кішкентайынан атасынан түрлі аңыздар мен қиссалар тыңдап, сол арқылы ғылымға деген қызығушылығы артқан жанның бірі Андрес Руза. Ол Амазон өзенінің ерекшелігі жайында халық аузынан естіп, өз іздеп тауыпты. Алғашқы болып зерттеу жұмыстарында жүргізген. Алғаш бұл жерді көргенде бірден термометрімді қалтамнан шығардым. 86 градус Цельсийді көрсетті. 86! Сенесіз бе? Суға қолыңызды батыра алмайсыз, өйткені сол мезетте 3-ші дәрежелі күйік алу қаупі бар. Дәл осылай Андрес кезінде бәрі аңыз деп ойлап жүрген жердің барын дәлелдеді. Бір қызығы, өзен жағасын мекендейтін жергілікті жұрт тамағында осы суға әзірлейді. Тіпті шай ішемін десеңіз де ыстық су дайын. Алайда бұл жерге жан-жануарлар айналадағы тіршілік атаулары жолай бермейді. Өйткені 86 градус ыстықта бұрқырап қайнап тұрған суға түсіп кетсе, не күтіп тұрған біліп те тұрған шығарсыздар. Айналасында бірде бір жанартау жоқ. Өзеннің аяғы неге ып-ыстық болып кетеді деген сауалға әлі де нақты жауап жоқ. Бұл айтып түсіндіруге келмейтін керемет, дейді ғалымдар. Шынымен де айтып жеткізе алмайтын өте керемет дүниелер екен. Көзбен көру керек. Қайнап жатқан, иә. Табиғаттың құдіреті. Құрметті көрермен, бізде қазір шағын аңдатпа болады, одан кейін бағдарламамыз Алматы студиясынан жалғасады, одан кейін біз жалғаймыз, сондықтан да алыстап кетпеңіздер экран алдынан. Бізде көрсетер қызықтар өте көп. Ассалаумағалейкім, жомарттығымен жалпақ жұртты разы қылатын қазақ елі. Қайырлы таң, жаны жайсаң, жүрегі кең, даласындай Дархан, алаш жұрты. Бейсенбінің арайлы тағы бір таң атты, Қыпшақтардың кодекс Куманикус кітабында бейсенбіні паншанбы дейді екен. Бүгінгі паншанбылеріңіз берекелі болғай. Алланың берген әрбір күн әрине жақсы, ал енді жақсымен сөйлессең, көңілің ашылады демекші, жақсы күнде жақсылықтар көп болсын. Жақсымен жолығыңыздар, жақсылық жасаңыздар, жақсылап тұрып бір қуанып алыңыздар. Ұялы телефонның пайда болуы адамзаттың соңғы жарты ғасырда жеткен керемет жетістігі. Басқа ешбір өнер табысы біздің тұрмысымызға дәл телефон сияқты әсер ете алмайтыны анық. Осы орайда ұялы телефонға байланысты қызықты деректерді
айтып өтсе. Иә, қазіргі заманның смартфондарының мүмкіндігі мынау NASA-ның Аполлон бағдарламасының аясында адамды ай бетіне қондыруға қатысты есептеулер мен басқаруына қажетті мүмкіндігі бар барлық компьютердің қуатынан асып түседі екен. Ұялы телефонды жоғалтып аламын деп немесе байланыстан үзілемін деп қорқу номофобия деп аталады. Бұл термин 2010 жылы қолданушылар арасындағы зерттеуде пайда болды. Сауалнамаға қатысқандардың жартысына жуығы ұялы телефонын жоғалтса, қуаты біте бастаса немесе баланс болмаса, тіпті байланысқа шығатындай мүмкіндік болмаса уайымдайтынын мойындаған екен. Да, ұялы телефонды лақтыру Финляндия, Бельгия және кейбір елдерде кеңінен тараған спорт. 2014 жылы өткізілген кезекті әлем чемпионатында бұл спорт түрінен әлем рекорды. Қараңыздар, 110-42 метр болып жаңартылған екен. Ал Жапонияда телефондардың 90%-ы су өтпейтін корпуспен шығады. Себебі жапон жастары жуыну бөлмесіне кірерде ұялы телефонын тастамайды екен. Біздің елде және бізге жеткізіліп жатқан телефондарда әзірге мұндай мүмкіндік жоқ. Сондықтан да ұялы телефонды суға түсіріп алсаңыз, не істеу керек деген сауал сізді де қызықтыратын шығар. Олай болса, ақыл кеңесімізге құлақтырыңыз. Әйелдер үйінің тазалығына ерекше мән беретін жандар. Тіпті ұялы телефонына жақын хабарласып, жағдай сұраса да құлағынан құрылғысын тастамай үйін жинастыра береді. Осындай жағдайдың көбінде ұялы телефон аяқ астынан суға түсіп кетеді. Мұндай жағдайда не істеу керек? Міндетті түрде арнайы маманға тексеруге алып бару қажет. Егер істен шыққан техниканы жөндейтін маманға бара алмайтын болсаңыз, мынадай кеңестерді есте сақтағаныңыз дұрыс. Бірінші, ұялы телефонды тез арада судан шығарып алып, сөндіріп қою керек. Техниканың бөлшектері небәрі бірнеше секундтың ішінде суды сіңіріп алады. Сол себепті толық кепкеніне көз жеткізбестен құрылғыны қоспаңыз. Екіншіден, судан шыққан ұялы телефонды қуат көзінен сим-картадан ажыратып, құрғақ матамен жақсылап сүрту керек. Үшіншіден, суды кептіру үшін шаң сорғышты пайдалануға болады. Барлық суды кетіруге телефонның әр бөлігін 20 минут шамасында тазалаған дұрыс. Телефонды шаң сорғышқа қатты жақындатпаңыз. Себебі статикалық электр пайда болып, құрылғы істен шығуы мүмкін. Қазіргі заманғы телефондар екі түрлі болады. Біреуінен қуат көзі алынады, алынатын болады, салынбалы. Не болмаса, алынбайтын болады, жабық. Вот жабық телефондарды суға түсіріп алған жағдайда, оны тез арада сөндіріп, әкегенше, мысалы, алыс жолда болсаңыз, бір жарты сағатқа болса да күрішке салып қоюға болады, рұқсат. Неге десеңіз, күріш ылғалды өзіне сіңіріп алады да, сондықтан шанс көбейеді жөндеуге. Екі жылдан аса ұялы телефон жөндеумен айналысатын Рауанға күн сайын құрылғысын суға түсіріп алған тұтынушылар келеді. Маманның зерттеуі бойынша көбіне ата-аналар телефонын балаларға береді. Соның салдарынан олар байқаусызда суға түсіріп алады. Сонымен қатар теңізге шомылуға барған жандар да телефонын суға жиі түсіріп алады екен. Ал теңіздің тұзды суы құрылғыны тез зақымдайды. Егер суға түскен байланыс құралын 2-3 күнде маманға алып бармасаңыз, ұялы телефон мүлдем бұзылып қалу қаупі бар. Телефонды бізге әкелгеннен кейін біз оны арнайы ультрадыбыстық ваннаға салып 20 минутқа жарты сағатқа қоямыз. Ваннада жуылғаннан кейін ішін жаңағы микроскоппен қарап, кеткен элементтер болса, жанып кеткен, күйіп кеткен ауыстырамыз. Бірінші кететіні бұл жерде платадағы элементтер. Ол дауыстық болуы мүмкін, процессор болуы мүмкін, зарядталатын жері мүмкін болуы мүмкін. Немесе сим оқитын не кетіп қалады элементтері. Ұялы телефонды кептіру үшін шаш кептіргішті қолданбаған дұрыс. Себебі шаш кептіргіш арқылы су одан әрі телефонның ішіне кіріп кетуі мүмкін. Жалпы телефонды өзім жөндеймін деп түгел ашып тастамаңыз. Бұл жұмысты өз ісінің кәсіби мамандарына тапсырған абзал. Келеріңізге жарасын, қадірлеген студиямыздың бүгінгі құрметті меймандарымен таныстырып өтсем, әнші, дәстүрлі әнші Алтынгүл Бапар және кинорежиссер, документалист, Қазақстанның мәдениет қайраткері Ғазизхан Әділхан бүгін студиямызда қонақта. Қош көрдік өздеріңізді. Қош көрдік. Қуанып отырмыз көріп отырғанымызға. Мынау Алтынгүл Бапар жуырда 27 жылдан кейін сахнаға қайта оралды. Қалықтаған ән деген, қайта қалықтаған ән деген концерт ұйымдастырылды. Осыншама 27 жылдағы үзіліс неге жасалды, себеп не? Енді бұл оқу бітіргеннен кейін тұрмысқа шығып, жаңағы Саламат Қазақбаев өзіміз
белгілі Қазақстанға әнші, оқыс үлкен өнер адам, белгілі адам. Осы тұрмыстық жағдайларымен ол кездерде енді 95 жылдары бір қиын замандар болды ғой. Сол тұрмыстық жағдайлармен сөйтіп өнерден алыстаңқырап жүріп, сол уақыт өте келе біраз жылдар өтіп кеткенін байқамай қалдық қой жастық кезімен. Енді бертінге келе енді қайтадан осы мынау Астана орналасып, елдің бәрі Астанаға бет тартып өстіген кезде бізде де енді өнерімізге қайта бұрыламыз ғой деп армандап Астанаға келіп орналасқан жайымыз бар. Енді сол кезде ол кісі ол арманымызға жеткен жоқ, қайтып кетті, өмірден өтіп кетті. Содан кейін енді бір көп күйзелістер болды. Одан кейін енді оңай емес енді қайтып өзіме келу үшін де біраз уақыт өтіп кетті осының бәрі арасында енді жылдардың. Осы себеп болды дейсіз ғой. Ғазизхан аға, енді сіз Алтынгүл ханымды неліктен іздедіңіз? Жалпы осы өнердің ерекше бағалайтын тыңдармандардың бірісі ғой біздің білуімізше. Енді өзіміз өнер саласында өнердің қаншама жылдардан бері енді өзіміздің өмірімізді өнерге арнағаннан кейін әлі есімде 91 жылдар болу керек. 91. 91-де тамаша ойын сауық отауы сол кезде. Сонда бүкіл Алматының халқы Алтынгүлдің Балғадиша әнін тыңдап кереметтей әсерде қалған болған. Бұл бір кереметтей бір құбылыс болған сияқты болды. Өйткені неге десең, біз ғана емес, қазақтың мына осы Таңшолпанды ашып, қазақтың алаштың ардақты ұлы шерағамыз Шерхан Мұртаза және Ақсұлу ағаларымыз мына Алтынгүлдің кереметтей әндерін сол кездегі жақсы өте тамаша қабылдады. Кейіннен бұл қызымыз эфирден жаңағы жалпы өнерден алыстап кетті деп естідік. Талай жылдар жоқ болып кетті. Сол қалай тауып алдыңыз? Содан мен енді бұл енді аяқ астынан болды. Бір осы өнерде қазір консерваторияда оқиды. Саян Бөдесіп деген бауырымыз кездесіп қалдық та сол өзі Алтынгүлге Ырымтай Бөдесіп ана Саламаттың досы. Саламат бәрі бірге жүрген. Соның енді қайнылары болып келеді ғой бұл кісінің. Сол Саянмен кездесіп қалдық та, сол Алтынгүл қайда деп сұрап қалдым. Аға ол кісі Алматыда, ол кісіні Ырымтай ағаның жолдасы жаңағы Бағдат Мөптекей қызы шақырып, осы Көкшетаудан осы Алматыда деді. Әй, ол қыз қайда жүр? Неге шықпай сақынаға? Шақырайық деп, содан кейін маған жіберші деп, содан бізге келіп сөйлескеннен кейін мен айттым, Алтынгүл сақынаға қайта шықпайсың ба? Елдің бәрі аңсап жүр дауысыңды. Ерекше бір құбылыс болды, әдемі дауысың бар. Кезіндегі мына шерағаңдар, кімдер, үлкен ағаларың бәрі армандады қайта сенің өнерде қалықтағаның, қайта оралғаның дұрыс ау, қарындасым дедім. Содан кейін айтты, аға мен қорқам деді. Мен айттым, неге қорқасың? Біз бармыз, ағаларың жүрміз осында өнерде. Мына халқың бар, неден қорқасың сен? Алла тағала саған енді бойыңа сондай қасиет сыйлады ма? Халқыңа көрсетуің керек, халқыңа қуаныш сыйлауың керек деп. Сонымен кішкене қамшылап, қайрап, сахнаға дайындап, 18 желтоқсан күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында концерт болды. Содан кейін Алтынгүл өзі айтты, аға бірінші мен қайырымдылықтан бастасам деп. Сосын айтты, біздің енді ұлтымыздың қанында бар қасиет қой деп. Содан кейін өзім енді мүгедектерге мәдени қызмет көрсету бөлімінің меңгерушісімін қазір. Мәдениет басқармасына қарасты Алматы қаласы бойынша. Содан кейін айттым, дүниежүзілік зағиптар күні болады. Соған байланысты қойсам орайластырайық, оның үстіне тәуелсіздік мерекесі бар деп. Сол жаңағы біздің Жамбыл атындағы филармонияда қайта қалықтаған ән деп атын қойып, сол концертті өткіздік. Олай болса, Берік, сол әдемі үнді естісек қалай? Ән сұраймыз өзімізден. Әннен бірнеше әнін мүмкін сіздің орындайсыз ба, қарайсыз ғой? Енді жаңағы сіз айтқанда Балғадишадан бастап Алтай қазақтарының әндерімен жартылай үстінде жасап.
Ай, бәрекелді, бәрекелді. Алтай қазақтар әндері болғандықтан негізгі тақырып енді халығаны қаулы елеу деген. Расында да ерекше тембр, көп рахмет. Алтай Тарбағатай ән мектебі деп отырмыз ғой. Yeah. Біздің елімізде енді дәстүрлі ән өнерінде қалыптасқан бірнеше мектеп бар ғой. Жетісу ән мектебі, yeah. Арқа ән мектебі, Батыстың ән мектебі. Ал осы Алтай Тарбағатай ән мектебі қаншалықты біздің елімізде дамып жатыр? Енді Алтай Тарбағатай мектебі енді 4 мектеп деп жатырмыз ғой. Соның бірі кішкенде кенжелеу қалып келе жатыр. Шындығында да бүгін айтып қарайтын болсақ, қалған мектептердің барлығы енді ұстаздары бар, шәкірттер билеп, жылына енді қаншама шәкірттер, консерватория бар, мына Жүргенов атындағы өнер академиясы бар, мына эстрада цирк колледж бар, солардың өзінен қаншама шәкірттер түлеп ұшып жатыр енді. Ал енді бүгінде Алтай Тарбағатай мектебі кішкене кенжелеу қалып келе жатыр десек, артық айтпаған болатын едік. Өйткені оны жете меңгеріп зерттеп жатқан адамдардың өздері шамалы бүгінгі күні. Өйткені неге десеңіз, жақсы меңгерген, жақсы зерттеген адамдар жоқ енді. Біздің Алтынкөл ол мектепті өте жақсы меңгерген, жақсы жаңағы репертуарда өте бай, шәкірттерге болашақта үйретер көп негізінде алып отырсаңыз, қарап отырсаңыз. Мектеп ашу енді жоспарда бар ма сізде? Сұрайсыз ба? Шәкірттер белеу. Енді марина бар енді ғой. Енді көпшілік жерде айтып жатады Алтынкөлге кездескенде, оны енді шәкірт тәрбиелейтін жасыңызға жеттіңіз, шәкірт тәрбиелеп осы мектепті кереметтей қылып арғарата өркендетуге дамытуға болады ғой деп. Енді ол болашақтың еншісінде деп ойлаймын. Жаңа концерт туралы айтып өтсем, енді көптеген азаматтар өте көп көмектесті. Мына ауа райының кішкентай қолайсыздығына қарамастан сол күні енді халық өте жақсы жиналды. Одан кейін көпшілік адамдар, келмей қалған адамдар сұрап жатыр. Енді Құда қаласа, болашақта мақсатымыз бар. Біздің Арман қала Астанамызда мамыр айында Алтынкөлдің үлкен концертін берсек деген ойымызда бар. Дұрыс. Менде бір сұрақ туып отыр. 27 жылда сахнада не өзгеріпті? Және сахна сыртында не өзгеріпті? Өнерге қатысты. Енді қазір енді өнерде дегенде осыдан бұрынырақта енді біздің кезімізде қазақ ұлттық ән өнерлерін енді ұлттық дәстүрлі әндерді көбірек дәріптеп жаңағы телевизорларда үнемі көріп отыратынбыз. Қазір енді радиода болсын. Қазір енді біз керек көретін болдық соңғы кезде енді. Былай қазір жастардың арасында да көбісі айтып атады. Айтады екен енді мынау біз осы дәстүрлі әнді қаншама үйренгенмен оқығанмен, бірақ та бізді телевизорда көп шақыра бермейді, көрсетпейді деген сияқты. Иә, мынау жастардың арасында сондай кішкене нелер бар. Енді осы жағынан енді өзгерістер деп ойлаймын. Қазір мына интернет, реклама деген сияқты нәрселер көбейіп кетті ғой. Біздің кезімізде енді ондай нәрселер аз болған соң ба, көбіне жаңағы ұлттық әндер, өлеңдер көбіне солай жүре беретін радио телевидениеде. Түсінікті. Жақсы, таң уақыттарыңызды бөліп, таңшолпанға келгендеріңізге көптен көп рахмет. Табыс тілейміз өздеріңізге.
Рахмет. Көп рахмет, Ғазиз хан ағамыз, енді документалист, сіздің документалық фильмдеріңіз көбейе берсін. Рахмет, рахмет сіздерге. Рахмет, рахмет. Yeah, құрмет көрмен қауым, бізде қонақта болған әнші Алтынгүл Бапар, сондай-ақ кинорежиссер, документалист, Қазақстанның мәдениет қайраткері Ғазиз хан Әділхан ағамыз. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, біз керемет бір бейне клиппен, әуезді әнмен бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Өзінше болуға болмайды, ал біз өте жақсы көңіл күймен сіздерге жақсы тілектерімізбен бағдарламамызды міне жалғастырып отырмыз. Иә, күндеріңіз сәтті болсын, қадірлі ағайын. Қазір енді сөз түсігіні астаналық әріптестерімізде. Әріптестер, Астана, кезек сіздерде. Рахмет, Берік, рахмет, Гүлназ. Құрметті көрермен, біз Елорда төрінен бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Алматыға әлі де сөз беретін боламыз. Алда алматылықтар да сөз алады. Құрметті көрермен, құрметті әріптестер, соңғы рет қашан театрға бардыңдар? Өкінішке қарай біраз уақыт болды. Уақыт тапшылығыма жоқ әлде өзім бір мақсат қойған жоқпын ба? Расын айтқанда 2019 жылы әлі де театрға барып үлгермедім. Бұл олқылықтың орнын толтыру керек. Ал Гүлнұр? Жақында ғана Талдықорған қаласында 2018 жылдың соңына қарай керемет үлкен театр бой көтерді. Енді сол театрға барып, сол жердегі қойылымдарды тамашалағым келеді. 2019 жылы.
Мен осы жақында ғана Қалибек Қуанышбаев атындағы театрда Туған күн атты премьера болды. Мен сол жерге бардым. Ол жерде Олжас Жақыпбек басты рөлді ойнады. Тағы да бірнеше қойылымдар қойылып жатыр. Оның ішінде Жан деген спектакльден үлкен ағамыз ойнап жатыр. Тағы да бір спектакль қойылған екен. Қардағы көгершіннің ізі атты спектакль. Оған біздің әріптесіміз барып қайтқан екен. Толығырақ Балжан баяндап берсе, құрметті көрермен, назар салыңыздар. Жуырда Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында «Қардағы көгершіннің ізі» спектаклі қойылды. Режиссері Тілеген Ахметов. Қойылымның ерекшелігі сахнада небары үш кейіпкердің ойнауында. Ер адам рөлін актер, Қазақстанның халық әртісі Тілектес Мейрамов, Елес әйел бейнесінде Арай Омарова және басты кейіпкердің ұлын Ерғұлан Жанпейісов сомдады. «Қардағы көгершіннің ізі» қойылымының авторы италиялық драматург Фурия Бардон. 1992 жылы жазылған туынды араға бір жыл салып жылдың ең үздік пьесасы жүлдесін алған. Бұл қаусаған қарттықты ғана баяндайтын шығарма емес. Өмірдегі жүріп өткен жолды таразыға салып көрсететін бірегей туынды. Ұрпақтар арасындағы түсінбестік, әкенің бала тәрбиесінде жіберген қателіктері қойылымның негізгі өзегін көрсетіп тұрғандай. Қай қоғамда болсын, бұл тақырып өзінің маңыздылығын жоймаған. Қартайған шағында жалғыз баласына қажет болмай қалған әке өткен өмірін көз алдына келіп, елес бейнесіндегі әйелімен тілдеседі. Спектакль бір жақты талдаудан, бір жақты қабылдаудан өз басым онша құптай қоймаймын. Қандай көркем шығарма болмасын, ол көрерменге, оқырманға, тыңдарманға ой салу керек. Мына спектакльден қандай ой түйеді? Ол енді көрерменге байланысты. Театр репертуарын толықтырып қана қоймай, оған өзгеше леп әкелген «Қардағы көгершіннің ізі» драмасын көрермен жылы қабылдап жатқаны байқалады. Хасылудың көз жасындай мөлдір өнер театрға барып рухани байып қайтыңыздар деген тілекпен біз бағдарламамызды ары қарай таңғы ақпараттан кейін жалғаймыз. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан, біз 3-ші сағатқа аяқ бастық, бізбен бірге болыңыздар. Біз қонақжай төрімізден сұхбатымызды жалғастырамыз, таныстырып өтейік, біздің мейманымыз келіп жайғасты. Шайсұлтан Шайхметов атындағы Тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығының директорының кеңесшісі, қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы ханым бізде қонақта. Оразгүл ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Рахмет, айналайын. Қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Ылғи да жайнап жадырап біздің студиямызды шынында да керемет жарқыратып жібересіз. Ол сізге сезілмеуі мүмкін, бірақ бізге сезіліп жатады. Иә, расында да көңіліміз бірден көтерілді. Сіз келеді дегеннен кейін оның үстіне осындай маңызды тақырып еліміз үшін, мемлекетіміз үшін, әрбір азамат үшін маңызды тақырып көтерілгелі отыр. Ол әрине латын әліпбиіне көшу мәселесі. Осыған дейін қаншама қоғамда талас тартыс тудырғанымен, қазір енді өзінің логикалық бір түйініне келіп жеткен сияқты. Ол туралы қандай өзгерістер жаңалықтар болып жатқан туралы және рухани жаңғыру бағдарламасының аясында қандай жұмыстар жүргізіліп жатқан туралы өзіңіз толығырақ айтып берсеңіз. Өте дұрыс айтасың, елбасының бұдан көптен қозғалып жүрген, бірақ нақты шешім қабылдаған осыдан 2 жылға жақын болып қалды ғой, болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласында біз осы латын әліпби жөнінде, көшетініміз жөнінде айтылды. Өздеріңіз білесіздер, ұлттық комиссия құрылды. Алғашқы әріптер мақұлданды. Мынау емле жасалып бекітілді. Таңдалған латын әліпбиіндегі әріпте мақұлданды, елбасының жарлығымен бекітілді. Одан кейін емле жасалынып, емле бүкіл халықтық талқылаудан. Ұлттық комиссияның төрағасы, премьер-министр халықпен тағылда ақылдасып келіңіздер деп, ол да өткен жылдың 90 айында ол да мақұлданды. Енді қазір барлығы осы емлеге байланысты жұртты оқыту, балаларды оқыту өз енді уақыт-уақытқа бөлінген ғой. 2019 жылы не істелінеді, 20
жетінші жылы қалай болады, 25-ке дейін кезең-кезеңімен сол ұлттық комиссияның жаңағы концепциясына сәйкес барлық жұмыстар жасалынып жатыр. Оның негізгі жұмысы біздің орталықта, тіл қазына ғылыми-практикалық орталығында жасалынып жатыр. Енді мынау қоғамға келетін болсақ, өзің айтқандай алғашқы кезде неше түрлі әңгімелер болды, қызу тартыс болды. Бірақ енді қоғам, ел толық мойындады. Бұл біздің өзіміздің төл әріпіміз екен. Осы әріп бектерінде елбасы былай деді: бізге тәуелсіздіктің жылдары не берді? Біріншіден әлемге Қазақстанды таныттық, екіншіден астанамызды өзіміз таңдап оны кереметтей қылып жұртқа таныстырдық. Ендігі біздіке өзіміздің қазақтың төл әліпбиі деп. Мен енді бүгінгі сіздердің Таңшолпан бағдарламасын көптеген қазақстандықтардың көретін пайдалана отырып айтарым, елбасы осы мақаласында жаңа әріпті бектерде былай деді: біз қазақ тілінің мәртебесін арттыру үшін, өзінің тұғырына қондыру үшін өз әріпімізге өтіп баратырмыз деді. Сондықтан бұл латын әрпіне көшумен әрбір қазақ, әрбір қазақстандық, әрбір отбасы, әрбір ұжым, әрбір мекеме өзіне бір міндет алу керек. Мен мынау әріпке өтіп отырмын, өзімнің тілімді, мемлекетімнің тілін мен осы өз тұғырына қондыру үшін әрекет жасаймын. Үлкен жауапкершілік. Енді ол қазір біріншіден біздің тіліміз тәуелсіздіктің дәуірінде өзінің шарықтау шегіне жетті деп айта аламыз. Әлемде кезінде 9000 тіл болған, одан қазір 6500 тіл бар. 6500-тің 4500 тілі өлуге дайын тұрған тіл, мыңнан аса аз адам сөйлейді. Ал енді 2000 тілде мыңнан артық адам сөйлейді, соның ішінде біздің қазақ тілі Құдайға миллиондар сөйлейтін тіл. Жер бетінде 16 миллион қазақ бар деп болсақ, бүкіл әлемде соның 11,5 миллионы қазақ тілін еркін сөйлейді. Олай болатын болса, бұл мыңдардың тілі емес, бұл миллиондардың тілі. Біз тәуелсіздік алғанда қазақ тілі 2000 сол тірі тілдің ішінде 187-ші орында еді. Мінекей ол тілдің де өзінің көрсеткіші бар. Ол тілде сөйлейтін адам, ол тілдегі оқу орны, ол тілдегі мәдениет ошағы, ол тілдегі фильм, ол тілдегі кітап, өздерің бағдарламаларың деген сияқты. Осымен қазір біз тәуелсіздіктің осы биылғы тойында 70-ші орынға келдік. 187, осыны бүкіл қазақстандықтарға 117 сатыға көтерілдік. Енді біз мына орыстардан көп нәрсені үлгі аламыз, осы тілінен үлгі алсақ болады. 18-ші ғасырда орыстарда біздің тіліміз кедей деп француз тіліне мәртебе беріп отырғанда Ломоносов, Радишев сияқты ғалымдар шығып, қой, біз өз тілімізді тіктемесек болмайды деп, сол өздері төмен деген тілін, өз тілін дамытты, өзге тілдерден алды, әлемдегі халықаралық 6 тілдің біреуіне жетті. Біздің де Құдай қолдаса, ел қолдаса, сол дәрежеге жететін шамамыз бар. 187-ден 70-ке келдік. Ендігі алдағы мақсатымыз осы латын әрпіне көшумен бірге біз қазақ тілімізді алдағы ондыққа беймарал кіргізетіндей мүмкіншілігіміз бар. Қазақ тілінде сөйлейтін орта бар, демографиялық өсу бар. Қазақ тілінің құқықтық мәртебесі бар. Елбасы 2006 жылы Қазақстан халықтары ассамблеясында сөйлегенде айтты: қазақстандықтар үш тіл білу керек. Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі. Бірақ қазақ тілі үш тілдің біреуі емес. Біріншісі, негізгісі, маңыздысы қазақ тілі мемлекет. Осыны біздің қазақстандықтардың әлі де көбісі түсінбейді. Жақында ғана бір телехабар көрдім. Бір мекеменің басшысы өзінің қазақша білмейтініне неше түрлі сылтау тауып, өзінің орысша оқығанын білді. А екінші бір 82-ші дарын мектебінде мен Қазинформбюроның басшысымен бірге болдым. Ол жігіт Алматыда балабақшада орысша болған, мектепте орысша болған, институт жоғары оқыған. Үйімізде не әкешем, не мен, не жолдасым, не балаларымыз білмейді. Мен сосын шешім қабылдадым дейді. Бір сағат, екі сағат үйде сөйлемейміз орысша. Сосын күнге ауыстық, қазір бір күнде сөйлемейміз. Мен өзі кереметтей сол 82-ші дарын мектебінде қазақ тілінде балаларға өзінің ойын 10 минут қазақша жеткізіп берді. Мінекей жетістік. Міне осындай жігіттерден, азаматтардан үлгі алып, ол болған кезінде орысша оқыған да шығар, ортасы орысша, отбасы орысша болған шығар. Енді уақыт келді. Анау дүниені өзгертем десең, өзіңді өзгерт дейді. Пышақты бірінші өзіңе сұқ, жаңағы қандай екенін білемін. Сондықтан мен осы латын әрпіне көшу әрбір қазақстандықтың жүрегіне жетсе екен. Неге көшіп отырмыз? Біз
анау бізді отарлаған, бізге өзінің тілін, өзінің әрпін жапқан неден құтылу үшін, ал олай болатын болса, мына әріпті қабылдағанда, біз ойбай, мен балам орыс классында оқыса, кириллицамен оқи береді деген тоқтату керек. Орыс тіліндегі мектептерде де қазақ тілі пәні бар ғой. Ол бәрібір латынды оқиды. Сондықтан латын әрпімен бірге баламызды қазақ сыныбына беріп, қазақ тілін отбасына ендіріп, әлі бізде де көп деген үлкен лауазымға жеткен, мынау шендеріне келсен генерал, полковниктердің отбасына, депутат, министрлердің отбастары бар, әлі қазақ тілі енбеген. Мен бүгін таң шолпанының таң жарығыменен осылардың санасы ашылса екен. Әлгі қазақ айтады ғой, бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер. Елбасының рухани жаңғыру мақаласында ұлттық код туралы айтады. Ұлттық код деген не? Ұлттық код деген ол біздің терең тарихымыз. Біздің тарихымыздың, әсіресе тілдік тарихымызда біздің көп деген әңгімелер, жетістігіміз жеткілікті. Сонымен қатар бізді кезінде басқан. Ол тілдің кемшілігі емес, тілдің кедейлігі емес. Бізді қолша шеттеткен. Енді әрқайсымыз соны қолданысқа әкелуге. Мейлі сіз әуежайда істейсіз бе, сапаржайда істейсіз бе, сіз банкте істейсіз бе, халыққа қызмет көрсету орталығында істейсіз бе, мейрамханада ма, сауда үйінде ма, кез келген қазақстандық патриот ретінде, саналы азамат ретінде, рухы биік азамат ретінде қазақ тілінің деңгейін көтеру керек. Енді кеше ғана осы бір теледидардан көрдім, кәріс азаматы қандай керемет сөйлеп жатыр, неміс әже қандай сөйлеп жатыр. Енді өзге этностарға ешқандай өкпеміз жоқ. Жақында ғана Павлодарда болдым, баяғыда бір Александр бар еді, олар да сөйлейді. Қазір 20 шақты Александр өлең айт десең өлең айтып тұр, тақпақ айт десең тақпақ айтып тұр, сөйле десең сөйлеп тұр. Демек өзге ұлттар, өзге ұлттар бізді қолдап отырғанда өз отбасына, өз мекемесіне, өзінің жеке басына қазақшаны әкеле алмай отырған азаматтарға осы елбасының осы мақаланың талқыланбаған мекеме жоқ. Мың жиналыс өткізген мекеме бар, жүз жиналыс өткізген мекеме бар. Оның тобықтай түйіні рухани жаңғырудың. Рух, тіл. Ұлттың мәдениеті де, әдебиеті де, ғылымы да, білімі де ұлттық код ең негізгі өзегі тіл. Олай болатын болса, осы жасалынып жатқан қарекеттің барлығы латын әліпіне өтіп, оны ауыстырып, оқулықты ауыстырып, сананы өзгеріп жатқанның барлығы өз тілімізді өркениетті. Мысалы, біз дамыған 30 бәсекелік қабілетті елге барғанда өз тілімізбен, өз әрпімен. Қазақ тілінің байлығы жөнінде, бейнелігі жөнінде, оның әуезділігі жөнінде, мысалы, өзге ұлттың бізді зерттеп-зерделеген лингвистері Радлов, Малов, Мелиоранскийлер кезінде айтып кеткен, әлемдегі ең үш бай тілдің біреуі деп Патанин айтып кеткен, олай болатын болса, біздің тіліміз ешқандай тілден кем емес. Сол кем емес тілді қоғамның кез келген саласында қолданысқа енгізу уақыты жетті. Бәрекелді, Оразгүл ханым. Үлкен дүние айттыңыз, расында да көптің аузы бармай жүрген дүниелерге дейін осы жерде түрткі болып отырсыз. Намысыңызға үнемі қозғау салып отырасыз. Ол үшін сізге алғыс айтамыз. Бізді тамашалап отырған есті көрерменнің менің ойымша міндетті түрде ойына әсер ететін сөздері болды. Расында да жақында саясаттанушыларымыз зерттеу жүргізген екен халық арасында. Қазақ тілді ортаның 95% латын әліпбиіне көшуге сақадай сай дайын. Ал орыс тілді ортаның 60% дайын болып отыр екен, демек жартыдан көп. Жаңағы сіздің айтқан сөздеріңізден кейін менің ойымша ол пайыздық көрсеткіш ұлғаяды. Міндетті түрде ұлғаяды, өйткені біз осы емлені талқылау кезінде мен мынау өзге этностың өкілдері көбірек деп есептелінетін Павлодарда, Петропавлда, Қостанайда болдым. Сонда бұрынғыдай емес, алғашқы барған, әрбір өзгерген кезде барған кезде жұрт түсінген. Тіпті орыс тілді сіздердің әріптестеріңіз, журналистердің өзі бізді насихаттап, бізді көрсетіп, түсінісушілік бәрінде бар. Өйткені ол енді біз бір сән үшін өткен жоқпыз ғой. Қай әріп қолданыста көп? Мысалы, қолданыстағы ең көп әріп латын әріпі. Латын әріпі, мысалы, біз 30
бәсеге қабілетті елге керек деп жасақ, соның 22-сі осы тілде. Біз түркі тілдес деп өзіміздің түп қазығымызды табамыз десек, түркі елдерінің 56% осы әріпте, 17% қырғыз бен біз және Ресейдегі ағайындар ғана кирилл әрпінде. Енді мынау интернет неге баратын болсақ, 4% ғана кирилл әрпінде де, 40% латын харпінде. 11 ғана мемлекет қалды, қазір кирилл әрпінде қолданып отыр. Сондықтан біз осы жағын өте мойындауымыз керек. Сосын бұл ықшамдауға. Мысалы, ең бай деп санылатын арабтан кейінгі ағылшын тілі бүкіл өзінің бай сөзін қолданғанда олар шығарады екен 45 дыбыс. Соны олар 26 әріппен белгілейді. Француздар 35 дыбыс шығарады екен, соны 26 әріппен белгілейді. Бізге Алла Тағала көмекейімізге 28 ғана дыбыс берген. Қазақтың бүкіл бай, бейнелі, әуезді сөзін сөйлегенде біз 9 дауысты, 19 дауысыз, 28 ғана дыбыс шығарамыз. Осыны кезінде алаштың арыстары ахаңдар 28-ді 28 әріппен белгілеген. Біз енді қазір 32 әріппен қалып отырмыз. Енді көш жүре түзеледі дейді. Мынаны қолданысқа енгізіп, біз енді мына Өзбекстанның да, Әзірбайжанның да тәжірибелерін, түрік елінде тәжірибелерін қарап отырмыз. Артық кемі. Осы артық кемі өзгереді. Бұл үлкен не, өйткені мынау ыңғайлы. Не ғұрлым әріп аз болса, соғұрлым қолданысқа жеңіл дегенімен осылай келіп отыр. Келешегі бір дыбысқа бір әріп болатын болса, бізде 28 әріп. Тіптен керемет болады. Оның үстіне 14-ші қарашада, осы өткен жылдың 14-ші қарашасында елордамызда қаншама жалпы халықтық диктант жазылды ғой. Сол кезде өте жақсы нәтиже берді. Демек, халықтың іс жүзінде дайын екенін көрсетеді. Ол енді мысалы бұрын тек естіп жүр, әріпті көріп жүр. Адам өзі жазбайынша бәрібір дағдыланбайды. Ол диктант жазғанда ол бір оның сауатын тексеру. Аудиалды, визуалды. Сауатын тексеру емес. Соған қолы үйренсін деген алғашқы дәмін тату көріп жасадық. Оған біздің жұрттар енді әрине тырысты. Дегенмен осының өзі ынта. А қазір енді өз-өзінен осы әріптер емлелер мақұлданып, ол бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланғаннан кейін өзін-өзі дайындап атқан жұрттар көп. Қазір SMS-тен қарап отырсаң, көбісі сонымен жазады. Смартфондардың барлығы. Газеттердің жаңа тақырыптары, жарнамалар. Енді қорықпастан жарнамаларды жаза беруге болады, өйткені емле мақұлданды. Жақында енді барлық толық жайлап кіргізе беруге болады. Көзді де, қолды да үйрете беруге болады. Иә, расында ең алғашқылардың бірі болып осы латын әліпбиін қолдаған біздің Қазақстан ұлттық телерадио корпорациясы. Иә, бірінші жазып қойдыңдар ма? Бірден Қазақстан деп жазды. Ең әуелгіде көрермендер бұл қалай деген сұрақпен қараса, бүгінде көзде үйренді. Сіздерден көбісі үйренді. Көмеде үйренді, расында да. Көбісі. Бас прокуратурада жазып қойды ғой, енді ең заңды не қылатын мекеме, сондықтан жарнамалар келе бастайды. Иә, Оразгүл ханым, енді осы жаңағы рухани жаңғыру аясында деп жатырмыз, ұлттық кодты қайтадан жаңғырту мәселесінде осы латын әрпінің қаншалықты бізге пайдасы бар, осыны бір халыққа жеткізіп берсек. Мен айтып отырмын ғой, бұл біздің төл әрпіміз. Бұл латынның әрпі тек қана, ал біздің әріп, таңбасы, латының таңбасы әріп біздіке, қазақтыке. Сондықтан біз болашақ ұрпаққа, мынау менің елім Қазақстан, мынау менің астанам, астана, мынау менің әріпім дейтін өзінің төл әрпін қалдырып отырмыз. Ол енді айтып отырмын ғой, әлемдегі 200 мемлекеттің 100-ден асасы осы латының таңбасын пайдаланады. Бұл латының таңбасы. Ал мынау қазақтың төл әліпбиі, төл әрпі. Сондықтан бұл әр қазақтың рухын оятуға. Мынау менікі. Менікі деген нәрсе дұрыс қой, мынау менікі. Мынау біздің әрпі. Мысалы, кирилл әрпі ол біздікі емес, ол біздің дыбысымызға келген жоқ. Анау Майя Цветаева орыстың көрнекті ақын айтады. Адамның өзін мазақтауға болады дейді, атын мазақтауға болмайды дейді. Біз кирилл әрпімен жазғанда қазақтың аты жөнінің 85% қатемен жазылатын. Мысалы, мөлдір деген қазақтың сөзі еш уақытта, әлгі құжат толтырғанда өз жерде орыс тілділер отырады, міндетті түрде 12 түрлі қате аты жазылады екен. Малдыр, мүлдір, малдыр, осы сияқты. Малдыр. Иә, кете береді. Кез келген атты айтайық. Жамбылдардың алдына дық қойып жазып жүрдік. Міне біз осы, бұл деген құлдық қой енді. Сенің алып барып, бар атыңды. Енді қазақ, мысалы, Дейл Карнеги айтады, кез келген адамның психолог.
адамға ең жақын нәрсе оның аты деп. Өз есім. Қазақ оған соншалық мән беріп, перзент дүниеге келгенде ат қоюды таңдаған және ол атты азан шақырып қойған. Сол азан шақырған атымыз 85% мазақ болып жүрген мазақтан құтыламыз. Біреуді құл өтем десең, күң өтем десең, оның аты арқылы мазақта. Бұдан өткен қорлық жоқ дейді. Ал енді біздің атымыз да, әкеміздің аты да, тегіміз де қате жазылып жүр. Біз осыдан құтыламыз. Бұл бір. Екіншіден, біздің мынау қазіргі интернетке цифрлы Қазақстанға кетіп баратамыз. Мынау клавишаға тергенде өз әріпімізбенен. Бұрын мысалы біздің төл әріптеріміз екінші қатарда тұратын болса, енді ең көп қол терілетін әріптер ненің клавишаның ортасы, негізгі әріптер негізгі пернетақтаның ортасында орналасқан болады. Енді бұл жерде елбасының соңғы мақаласында айтпай кетуге болмас, ұлы даланың жеті қыры да осы әлемдік аренаға шығаруға бірден бір себептер осы біздің. Енді мынау біздің адамдардың санасының өзгермей жатқанын ол сезіп отыр ғой. Екі жарға жуықталды, болашаққа бағдар рухани жаңғыру деді. Әлі де жаңғырмай жатқан жұртқа, әй көкембау, ұлы даланың жеті қыры. Мысалы, жылқы мінез қазақ біз, жалпы өз жылқы мінез біз. Соның бізден шыққандығын, яғни өркениетті таратқан біздің ұлы даламыз. Біз ешкімнен кем емеспіз. Мысалы, өзге тілде неге сөйлейді? Менің тілім, мен ана ұлттан кеммін деген адам. Неше жылғы солай біздің санамызға сіңген санадан ажырату, осыдан ажырату үшін көрші мемлекеттің, әлемдегі мемлекеттің ешқайсынан кем емессің. Кез келген елмен терезең тең болмақты күлі, көбісіне сен өркениет үйреткенсің. Алтынды өңдегенсің, алтынды әшекейлемдеп ата бабаңның мықтыларын көмгенсің деген әңгіменің бәрін айтып жатыр. Сондықтан бұл әлі де болса өзін танымай жүрген, өзінің ұлтын танымай жүрген, өзінің тегін ата бабасын танымай жүрген қазақтың санасыздарының санасын ашатын мақала деп айтады. Бәрекелді. Оразгүл ханым, үлкен әңгіме болды. Расында біз жастар қазір тарихи сәттің куәсі болуға дайын. Бақытты, бақытты ұрпақсыңдар. Сен тарих жоқ еді, тарихтарың қалыңдап жатыр. Тілің жоқ еді, міне тілің келіп жатыр. Енді сендерден өтініш бір мынау қазақ жастарына, әсіресе қаладағы қазақтың жастарына өз тілінде сөйлеуді бір сәнге айландыратын, бір бағдарлама ойлап табасыңдар ма, жоба ойлап табасыңдар ма. Сен екеуің ақырып бүкіл Қазақстанның жастарына өтінішім. Біздің замандастар кетті ғой, енді жаңағы Казинформбюроның басшысы сияқты жастарды шақырып хабарларыңа. Жалпы мен орыс тілінде балабақшаға барып ем, орыс тілінде мектепке, бұның бәрі бәлдеу өтірік өткен. Болған қалды. Енді қазір балаларын апарып, мысалы қазақ мектебі қасында тұрғанда орыс тілді мектепке беру, бұл көріс оқырлық. Үш тіл білу үшін бала қазақ тілінде мектепке бару керек. Ал енді орыс тілін қаланың баласы үйренбей қалуы мүмкін емес. Өйткені біз әлі мультфильмдерменен, балаларға арналған неше түрлі нелермен әлі орыс тілінің деңгейіне жеткен жоқпыз. Сондықтан біздің мынау ақпарат құралдары арқылы балалар үйреніп алады, үйренбей қалады деп ойламасын. Ағылшын тілін әке-шешесі репетитор алып берсе, оны үйреніп алады. Ал баланың үйренбей қалатын тілі бұл қазақ тілі. Сондықтан өзі білмесе де әке-шешесі, жас ата-аналар балаларын қазақ тілді мектепке беру керек. Мына дарын мектебі ұлағат ұясы деген ашты. Ол айтады, маған қазақ тілді мектепке әкеп береді балаларын, бірақ мектептен шыққаннан кейін әке-шешесі олармен орысша сөйлеседі. Осылармен бір әңгіме өткізіңізші деп біз қазір ата-ана, мұғалім, оқушы сол мектеп өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Сол мектепті ата-аналардың көбісі орыс тілді, бірақ балалармен бірге қазақша үйреніп жүр. Мен осыны бүкіл қазақстандықтар қазақ тілін білмейді, үлгі түссін деп ойлаймын. Оразгүл ханым, сізге көптен көп алғыс айтамыз. Расында да жас ұрпақтың атынан сіздердей аға буын өкілдері бізге жол көрсетіп келе жатқанда, егемендігімізді мәңгілік ету жолында жастар аянбай еңбек етеді деп жастардың атынан уәде бергім келеді. Расында да биыл жастар жылы, сондықтан да жалындап тұрған жастар біздің аға буынның айтқан осындай кереметтей кеңестеріне жүгіне отырып, еліміздің мерейін үстем ететініне сенім білдірем. Алтын уақытыңызды бөліп келгенің үшін көп-көп рахмет айтамыз. Тұшымды сұхбат болды деп ойлаймыз. Істеріңізге береке берсін деген тілекпен біз бүгінгі сұхбатымызды тәмамдайық деп отырмыз. Құрметті көрермен, бізде шағын аңдатпа, одан кейін бағдарламамыз ары қарай жалғасады.
Бүгін күн бейсенбі, қаңтар айының 17-ші жұлдызы, Таңшолпан бағдарламасы өз жұмысын ары қарай Алматы студиясында жалғастырады. Иә, құрметті көрермен, біздің жұмысымыз осымен тәмәм деп айтқыңыз келіп отыр ғой. Астаналықтардың жұмысы осымен аяқталды, шығармашылық және техникалық жұмыс ары қарай ұжым ары қарай Алматыға береді. Алматымен біз бүгінгі Таңшолпанды қорытындылаймыз. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін біз сіздерге мың алғыс демекшіміз. Иә, қадірлі көрермен, әр таңда ұлттық арнаны таңдағандарыңыз үшін, таңғы 7-ден бастап бізбен бірге болғандарыңыз үшін көптен көп алғыс айтамыз. Сіздермен болған әріптестерім Гүлнұр, Жалын және мен Баян, сіздерге тек қана жақсылық тілейміз. Сөз кезегі алматылық әріптестерімізде. Берік, Гүлназ, Алматы. Қадірлі ағайын, тікелей эфирде Таңшолпанды Алматы студиясынан ары қарай жалғастырамыз. Студиямыздың құрметті меймандарымен таныстырып өтсем, Қазақстанның мәдениет қайраткері, Қазақтың тақиялы періштесі Әлімғазы Райымбеков атамыз. Сондай ақ тақиялы періште екі фильмнің продюсері, авторы Құсман Шалабаев. Қош көрдік өздеріңізді. Қатты қуанып отырмыз. Ата, өзіңізді көріп, сондай өзімді бақыт сезініп отырмын сіздің жаныңызда отырып. Иә, расында да кішкентай кезімізден көріп өскен тақиялы періште фильмінде басты кейіпкерді сомдаған Әлімғазы атамыздың қасында отыру расында да біз үшін үлкен бақыт. Ал енді аға, сізге тіптен рахмет, осы ағамызды көрерменмен тағы қауыштырып отырсыз. Қымбатты көрермен, алда Алла қаласа 31-ші қаңтарда тақиялы періштенің жалғасы, яғни тайлақтың тақиясы деген атпен кинокартина көпшілікке жол тартпақ. Бұл тақиялы періштенің оригиналының 50 жылдығына орайластырып десек болады. Қуаныштымыз. Осы турада әңгімемізді өрбітсек. Мінекей, мына постерді де көрерменнің назарына ұсынып қояйық. Қадірлі ағайын, 31-ші қаңтар кинотеатрға келіңіздер, біз барамыз. Аға, бұл рөлді ұсынған уақытта қандай сезімде болдыңыз? Сіз соңғы рет, қателеспесек, 74-ші жылы кинода ойнадыңыз. 74-ші жылы. Соңғы рет. Мәжит Бегалиннің «От оранған» Қалихан Ысқақовтың тарихи романы «От оранған орал». Фильмін сонда ойнадыңыз. Сонда Байсейітовтің баласы болып ойнады. Енді сол 74-ші жылдан кейін сізге Құсман ағамыз ұсыныс жасағанда тақиялы періштенің жалғасын түсіреміз дегенде қандай сезімде болдыңыз? Қуанышта болдым ғой. Қуанышта болдым ғой. 10 жыл киноның дәмін татқанын кейін, халықтың алдында сөйлегенін кейін, қалай қуан басқа, қуан басқа. Осындай тақиялы періште 2 деген фильм түсірейін деп едім, денсаулығыңыз жарай ма, келе аласыз ба дегенін кейін. Ой, алтыным, денсаулық жақсы, мықты, шақырсаң барам ғой әрине, түсемін ғой дедім. Сонген бұл күсі звондатта жоғалық бәді. 2 жылдан жоғалық бәді. Содан 15-ші жылы маусым айында, маусымның аяғына таман звондайды. Аға, келіп кетсеңіз қалай болады? Режиссермен таныстырып, сценариймен таныстырып, келсеңіз қалай? Ой, жарайды көп, мен дайынмын деп. Сөйтіп басталды. Келдім. Режиссермен таныстырды Найзабек деген азамат, Садық Найзабек деген азамат. Сценарийін берді, мынаны оқыңыз, дайындалыңыз деп. Содан Жамбыл ауданы Қызыл Әскер деген ауылға барды. Сол жерде Құсман бірталай жерді дайындап, художниктері бар, постановщиктері бар, бәрі жаңағы жерді танымайсың елді. Сол жерде бірінші кадрды бастадық, бірінші кадрды бастап, сол жерде кадрды жуып, аман есен жақсы болды деп, салт дәстүрменен табақшаны сындырып, мәз майрам болған жайымыз бар бірінші кадрдан кейін. Содан бері мінекей 15 жыл, бір 3 жыл, үш жыл бұқ болды. Бұл күсі үндемей нағып жатыр десем, бұл күсі шап қылып жүрген ғой, кім білген. Қазір айтуына қараса, кім кино түсірмейді? Бәрі айту ақшасы бардар, кино түсіру, кино түсіру. Бірақ оның маңызы қандай?
қандай не нәтижесі бар, қандай ой салады, қандай келешегі бар, жас ұрпаққа не айтады деген ешқандай маңызды фильм көре алмадым. Маңызды фильм көре алмадым. Қазақтарды қыңырайтып, сыңырайтып көрсетеді. Сол ауылды мұжырайтып, көңілген омайды, қонбайды. Неужели біздің қалық сонда, я? Деген ойға қаласың. Кімнен кем біз? Ал шынның қуып бегенде біздің қанымыз таза, жет ата. Дүние жүзі дәлел деді. Қазақтың қаны таза екен. Біздің сал дәстүріміздің бар екен. Өзіндік айтысымыз бар екен. Ешкімде жоқ. Ешкімде жоқ. Қазақ халқында бар. Қазақ халқы көшіп жүреді. 15 күн, 10 күн отырса, жылжып көшіп жүреді. Таза ауа, таза жер. Қыз келіншектер раушан гүлімен беттерін бояйды, мінекей косметика деген сол емес пе? Осының бәрін енді Құсман аға осы ойдың кейбір бір тұстарын фильмде алған шығарсы, қазақ халқының осы дархандығын, отбасы құндылығын деген дүниелерді сақтау осы фильмде көрініс тапқан шығар, иә? Қысқаша тоқталып өтсеңіз. Жоғалып кетті деген сөзден бастайық. Жоғалған себебіміз өйткені ғасырда бір туатын мына Шәкен ағамыздың туындысынан кейін шығармашылық жалғастыру ол оңай емес. Оған енді біріншіден үлкен күш, қуат керек, жүрек керек, білім керек. Сондықтан біз осының бәрін ар жақ бар жағын зерттеп, содан кейін шығардық қой, сол 2 жылдай сценарий дейміз ғой. Сондай жолмен кеп, содан кейін барып бұл кісіге жаңағыдай қоңырау салып, ондағы ойымыз бұл қазір елдің бәрі ойлайды, тақиялы періште мынау жастардық емес деп. Бұның ішінде барлық жастар ойнайды негізі. Ішіндегі үлкеніміз осы Әлімғазаға. Бәрі жастар, кәдімгі осы заманымызға сай заманауи жастардың ойнауы. Негізі енді бұл сол рухани жаңғыру аясында ұлы даланың жеті қыры дейді мынау 68 жылы түсіріліп, биыл міне 50 жыл 69 жылы шығарылды ғой жарыққа. Көрермендерге жол тапты. Сол сияқты міне қазір тура 50 жыл болып отыр. Сондықтан бұл ой, жаңа айтып кетті Әлімғазы ағамыз, бұл кісінің көзі тірісінде, осы кісінің өзін осы кинода қалдырайық деген оймен негізі. Сондай оймен қалдырдық. Мысалы үшін, менің атым Қожа, оны да ойластыруға болады, мысалы үшін. Ол да бір біздің қазағымыздың алтын қорындағы енді бағасы жоқ, бағаланбайтын дүниелер ғой. Қазірде мысалы көремдесе елдер кәдімгідей сондай бір ынтамен көреді. Құсман аға, енді Тақиялы періште фильмінің сюжеті, оқиғалар желісі бәрімізге белгілі, кішкентай күнімізден тамашалап өскен фильм ғой. Ал мына Тақиялы періште 2 фильмінде кішкене шолу жасап өтсеңіз. Енді жаңа айтып кеткендей, бұл біздің мынау салт дәстүріміз біріншіден. Екіншіден біздің мынау ұрпақ. Сол кезде Гамин апамыздың жаны сүріп жүгіргені ұрпағы үшін, ұрпағын өшірмеу үшін. Қазірде бұл кісі сол өзінің ұрпағы үшін жан таласады. Өйткені жас болса кеп қалды. Енді әрбір қазақтың отбасында, мысалы үшін, өзінің немересін көргісі келеді, шөбересін көргісі келеді, солардың қолынан су құйғызып, солардың қолынан дәм татқысы келеді, солардың жүгіріп ойнағанын көрсетеді. Ол біздің салт дәстүріміз ғой. Сол бірінші. Екінші, мынау біздің құндылығымыз тақия. Мысалы үшін, қырғыздар қазір өзінің айыр қалпағын қандай құрметтеп жатыр. Оны кім соғындай бір андай мазақтап, я болмаса тағы да бір кішкене әзілге қосса. Оған кәдімгідей заң шығарып қойды. А біз неге өзіміздің тақиямызды дәріптемеске, әрбір тақияны ұялмай неге ұл мен қыз киіп жүрмеске деген оймен, бір екіншіден сол тақияға қазір сондай бір күш салып, сол тақияны да дәріптеп отырған жайымыз бар. Сондықтан бұл фильмнің ары қарай енді бұл кісінің немересінің шөбересін көреді. Енді болашақта бәрі дұрыс болса, ойдағыдай болатын болса, бұл тақияның, тайлақтың тақиясының үшіншісі болады. Үшіншісіне қазір барлығы мынау несі сценарий бәрі дайын тұр. Жалғасын табу. Кастинг жалғасы бәрі. Анда жазылған ғой. Кастинг дайындау. Оған бұл кісі әртістерді дайындап, әртістерді шақырып, сол енді оңды болсын деп отырмыз ғой. Жемісі жанып, халық қалай қабылдайды?
мәселе сонда тұр. Халық айна дегенде, сол кісілер осыған жан таласып жатқан, Құсманның шауып жүргенін, мен ойлайын, үйде отырып ойлаймын, мен Құсман қозғалмай қойды. Қашан шығарады, қарашада деп еді, наурызда деп еді, но болмай кетті ғой, адамды өтірік шығылды ғой деп, өзіне де айтып қойғанмын бір кездерде. Айтып қойғанмын. Енді мына фильмді түсіру барысында қанша дубльмен деген нәрселерге тоқталайықшы. Түсіру барысы қалай болды? Атамыз қандай? Енді сіздерге айтайын, осы жақында ғана біз осы мына фильмнің барыс кезінде кімді шақырамыз, қатысқан адамдар деп санасақ, анау техниктармен, артистермен 108 адам фильмге қатысқан екен. Вот, сондықтан енді қалай енді атамыз? Міне, неше дубльден кейін ойнады? Неше дубльден кейін жасады? Әрбір қазақтың ақсақалдар осы Әлімқазақ ақсақал сияқты әдемі қартаю керек. Енді өздеріңіз білесіздер, бұл енді қысы туа біткен, білім алған актер емес, бірақ табиғатында бар. Біріншіден, екіншіден Шәкен ағамызға мысалы үшін көне рахмет, бұл кісіні актер қылып, әртіс қылып шығарды. Сондықтан қанында бар, табиғатында бар. Жақсы, дубль деген өзі қазір ұмытылып кетті, сол кезде болған шығар енді біраз қиындықтар. Бірақ қазір кеше сұрақ қойып жатыр, тағы да осы фильмнен сізді шақыратын болса дайынсыз ба дейді. Дайын тұр. Әлімғазы, енді айырмашылық дегенмен де бар шығар, фильм түсіру жұмыстарында осыдан 50 жыл бұрынғымен салыстырғанда бүгінгі кино түсіру жұмыстарында. Әрине, біздің салт дәстүріміз бойынша ер адам қалыңдық іздемейді ғой. Қалыңдық іздемейді, көше қыдырмайды. Сол ата бабамыздың салт дәстүріне қарсы шығып отырмын ғой. Қарсы шығып өзім жүгіріп, әй мына ит, үйлен деп мынау тұқым түйенімі балта шабатын болды. Сондықтан өзім жүгіріп, бір шөбере сүймесем болмайды. Шөбереме су құйғызып, алақаннан су ұсып, май жаламасам болмайды екен деген ниетпенен шешініп тастап кіріскенім рас. Кіріскенім рас. Қазақтың салт дәстүріне қарамай. Сөйтіп, көршіні шақырып барып, көршіге айтты, мен мына жеңгеңе ие бол, мына малға ие бол. Ана қара сиырды сой, ақшасын қалтама сал, мен қалаға кеттім, қалыңдық іздеймін деп. Мына немереміз үйленбей жатыр, ол сондықтан бұған бірдеме боқ болған шығар, болмаса мен өзім табамын деп сол Әмин апайымыздың кейпін кетті өзі. Дұрыс айтады. Келін іздейді ғой. Иә. Енді өте үйлесімді көрінді деп ойлаймын ол қадырда. Сондықтан бұл фильмде бізде материалдар өте көп. Біз осы мынау экранға шақтап шығардық қой, негізі. Теледидарға өздеріңізге мысалы үшін қазір бір 5-6 серия жасайтындай бізде материалдар көп. Енді оған қазір кішкене мынау көрермендер көрсетіп алайық, соның жалғасын жасаймыз. Енді бұл жерде Құсман ерлік жасап отыр. Например, министерстводан келді. Сіздер мақтай беріңіз мені. Министерстводан келді, қандай көмек керек деп. Сонда бұл сайты келгендеріңізге рахмет, мыңдап рахмет. Ешқандай көмек керек жоқ. Көмек керек жоқ. Өзім шамам келгенше түсіріп жатырмын дегендей сөздерді айтып, риза қылып жіберді ол кісілерді. Өкпелетпей жіберді. Арыстанбек Мұхамедиұлына рахмет. Ол кісі ақша бөлейік, қазақ фильм арқылы бөлейік деген сияқты қол ұшын берді. Өздері комиссия шығарып, біздің түсіріп жатқан жерімізде олар келіп, көріп, басы қасында болып, өздері көздерімен көріп кетті. Бірақ сіз бұл көмекті алмадыңыз, иә? Жеке компанияның атынан түсіруді жөн көрдіңіз. Не болса да өзім көрейін дедім ғой. Фильмнің бюджеті туралы айтуға бола ма? Енді бұл кісі ерлік жасап отыр ғой, бұл жерде ерлік жасап отыр. Өзі кірісіп, өз қаражатына түсіріп, ойланып толғанған шығар енді. Бұл қалай болады деп. Жаңағы жоғалып кетті дегенде де мәнісін айтып отырған неге жоғалып кетті. Иә. Сол ойланып, толғанып, ой елегінен өткізіп барып, өзін-өзіне сендік пайда болғаннан кейін барып, мені шақырып, осы фильмге түсірді. Анау Қырғыздан Найзабекті шақырып, Найзабек Садықовты шақырып, мінекей Құдайға тауба, фильм жақсы шықты дейін бізде үміттеміз. Халық қабылдаса болды енді. Біздің арманымыз сол. Біз енді еңбегімізді сіңірдік бұл фильмге.
соны ақтай алсақ, халықты ақтай алып, халықты өзімізге тарта алсақ, біздің қуанышымыз да, мақтанышымыз да, жеткен дәрежеміз де, биігіміз де сол болмақ. Негізі бұл фильм, мынау елдер аудиторияда көріп отырып, фильм деп қана түсінеді де, бұның енді былай айтқанда өте қырсары көп. Мен бұны мынау бояу дейді ғой, Питерді бояттым, апарып Питерге апарып. Жас кезімізден өзіміз жаңа айтып отырғанда, өздеріңіз Мосфильмді тек қана экраннан көрдік қой. Сол экран Мосфильмге апарып, солда толық бүткіл дыбыстарын бәрін реттеткіздім. Ол кісілерді оң бағасын берді. Сондықтан енді өйткені бұл жерде де жасатуға болатын еді. Енді ана жер... Бірақ сіз сапаны қаладыңыз, енді өте жақсы сапа болсын. Бұрыннан енді тәжірибесі мол кісілер ғой. Сонымен сол жаққа апарып, баяғы дұрыс болсын, халық дұрыс көрсін деген оймен жасатып отырмыз ғой. Жақсы. Міндетті түрде барамыз, қымбатты көрермен, келіңіздер. 31-ші қаңтар Тақиял періштен жалғасын көрейік. Еліміздің барлық кинотеатрларында. Енді біздің сұхбатымыздың аяқталуына бір минутте ғана уақыт қалған екен. Әлімғазата, енді Тақиялы періште фильмінде сіз таңертең тұрасыз да, кинода жаттығу жасайсыз, бір тасын көтересіз дегендей. Қазір де салауатты өмір салтын ұстанып, осындай жаттығуға көңіл бөліп жүрсіз бе? Мүмкіндік бар ма? Көңілімде жеңіл-желпі, баяғыдай гір көтермейм. Жеңіл-желпі, азанда тұрам, ерте тұрам. Сол чай ішпей тұрып, жеңіл-желпі, гимнастика анау, мынау қанды айландыру үшін жасаймын ғой. Бірақ мынандай гір көтеруді қойдым енді, шынын айтамын. Қораға барып қой көтереді шығар, сен деп қойларды. Сен мына жерге тұр деп, солда спорт. Иә, таңғы уақыттарыңызды бөліп, бізге келгендеріңізге көптен көп рахмет, өздеріңізге. Көп рахмет, біз бақыттымыз жанымызға келгеніңізге. Көп рахмет сізге көрерменмен қауыштырғаныңызға. Сіздер шақырып, біздің Құсман екеумізді халыққа көрсетіп отырғандарыңызға еңбектерің жансын ардындарым, еңбектерің жанып, бақытты болып, Алатаудың биігінен көрейік. Аумин. Аумин, айтқаныңыз. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында бүгін қонақта болған Қазақстанның мәдениет қайраткері Әлімғазы Райымбеков атамыз, сондай-ақ Тақиялы періште 2 фильмінің продюсері, авторы Құсман Шалабаев ағамыз. Таңшолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты осы тұстан өз мәресіне жетті. Эфирде аман-есен жүздесейік. Сау-саламатта болыңыздар. Рахмет.